мақсатқа жетудің железо бетон жолын айтайын ба, төте жолын айтайын ба, айтайын ба, қолымыз айтпай қояйын ба? Е, ойладым, осы уақытқа дейін қалай өмір сүргенбіз деп өзі айтып өзі ұялып отыр. Мақсатқа жеткен кезде адам действительно осторожный болу керек, өте жеткен кезде. Келесі жолғына мақсатым, құдай бұйыртса, осы бір $10,000,000 там наличка жинау деп, наличка жинау, капитал жасау деп айтып отырмын да. Өліп қалсам не болады екен деген сияқты. Ой келді дедім. Немесе ана мақсат менікі емес, мен теппей таңертең алтыда оятпайды да. Дәл осы нәрсе біздің өмірімізді көп жағдайда мына дамуымызға кері әсер беріп отырады. 25 жасымда менде $100,000,000 болады. Жалпы 2020 жыл қалай өтті сіздерге? Е, көп кісілер қиын болды дейді, білмеймін, мен үшін әдемі болды. 2020, ә? Әдемі болды. Мен анау ең бірінші осознавание карантин кезінде келді да. Үйде отырып бәрі жұмыстар жабылды, не қылды, сосын барып жаңа онлайн біз продажа жасай бастадық қой Инстаграмда. Сонда мен түсіндім де, осы уақытқа қалай өмір сүргенбіз деп анау команда, видимо, команда жұмыс істеген. Мына жерде бірінші рет негізі жоқ, менің мойнымда болды да, білмеймін, сөйтіп сезіндім мен. Ол болмаған шығар, бірақ мен сөйтіп сезіндім да. Е, ойладым, осы уақытқа қалай өмір сүргенбіз деп. Маған ана карантин переосмысленияға қатты не қылды, 10 күн талып жаттым. Одан кейін 10 күн кешіне бірақ мықты болды маған. 2020 деген кезде қандай бірінші ойыңызға не келеді? Бірінші ой не сияқты маған, ана қазір дәл қазір коронавирус бірдегісі келмейді, не екенін білмеймін. Бірінші келген зат Қуаныш мырза айтқаннан сияқты, не жұмыс деген заттың анықтамасының ауысқандығы да. Біз бір жұмыс істеп бұрын басқа затты там белгілі бір уақытта кеңсеге келуді кетуді түсінген болсақ, а қазір білмеймін қашықтықтан жұмыс істеуді үйренуді, бір жұмыс істегеніміз жаңа бір әдептердің жиынтығы екендігін сол бір зат қатты әсер еткен сияқты да. Неге өйткені болашақта ең көп жемісін беретін де осы сияқты. Одан кейін барып жаңағы карантин кетеді, вертекс кетеді. Вертексті айтып едіңіз қазір, вертекс бөлініп кетті. Мына кісінің киіміне қарасақ 2020 жылы әдемі болған сияқты. Ең әдемі осы кісіге болған сияқты 2020 жыл. Бірақ ана қарыз темасына қарасаңыз ол жұмыс сияқты. Айыпсыз өзі өзі айтып өзі ұялып отыр. Құлан мырза қалай сіз? 2020 жылға қойған жоспарыңыз орындалды ма, мақсат армандарыңыз? Жақсы болды 2020 жылы, бірақ жаңа Қуаныш мырза айтқан сияқты мен карантинде сразу есім жиып алдым ше. Өйткені карантин уақыты болды, мынандай бәріміз бір үйге жатып қалдық қой, үйге жатқан кезде мен өзім енді жұмысшыларым бар, соларға зарплата беру керек болды, не болды. Сол уақытта бір резко есім жинадым да, мен артыңғы уақыттарда мен өзімнің дым істемегенім барлығы сондай бір түсініп келді да маған, мен осы уақытқа дейін мен жұмыс істемеген екенмін ғой деп. Иә, елімізге бір аса бір оңай жыл болған жоқ қой, елдер жұмыстан айырылды, карантин болды. Бірақ сол қиыншылығымен бізді шыңдады, мені өзіме жеке айтсам болады. Содан кейін біз есімізді жиып 2020 жылды Алла қаласа жақсы аяқтап, мен армандарым орындалды. Ана не сияқты, бір карантин деген ана бір қараңғылық десе, бір түнде жұлдыздар көрінгенде керісінше тұлғалар көрінетін сияқты, осындай бір қиын кездерде. Білмеймін, сіз сияқты біз терең ойлы адам емес сізкен аға. Оны қатты терең теңеу ғой. Жоқ, бар ғой, мәке сұрақшы, біздің енді құдайға шүкір бәрімізде жаман жыл болған жоқ қой, иә? Жоқ, құдайға шүкір. Біздің қасымыздағылардың да жаман болған бар, вроде бәрі нормально кетті, қараңыз. Айдалада біздің ең қатты араласпайтын Дәуіржан мырза, ол өзінің жағдайын вроде жақсартты, бірінші рет кажется сол привильный шығып не қылды, білмеймін, баланың бизнесі онлайн болмаса да, иә, офлайн болса да, иә. Абай мырза өз дизайнында көтерілді, там Самат мырза жақсы, вроде бәрі жақсы да. Мен кімге қиын болды сонда 2020 жылы? Қандай адамға қиын болды сол сұрақта? Енді көбінесе мынау енді бизнес тұрғысынан қарасақ жақсы, бірақ анау жақын туыстарын жоғалтып алған адамдар қиын болған сияқты да, бірінші мына әсіресе сол ковидтің зардабын шеккендер мысалы. Енді өзімізді біраз ауырып, қатты ауырып аман қалдық қой, жоқ Аллаға шүкір. Бірақ арамызда ең қатты ауырған сіз болдыңыз, иә? Ең соңғы ең қатты ауырған. Айтыңызшы, мәке, соны не түсіндіңіз? Жатырсыз, ең қиын, бүйтіп қойын деп. Есімде мәкеңді ауырып тұр ғой, жерлеп қолына ұстадым да, больницаға кіргізіп фок қашып кеткенсің ғой ана жерден. Жаңағындай сол кезде сезім басында мынандай болды, білмеймін енді ол діни тұрғыдан қалай. Алғашқы үш күн мынандай бір кәдімгі күресесің да, қазір өліп қалсам не болады екен деген сияқты ше. Ой келді дедім, иә, кәдімгі ана бала шағам не болады екен, үйдегілер не болады, олар қазір анау мынау мынау тағы бір жұмыстарым бар еді, ол не болады деп. А бір үшінші күні екінші қатты ауырдым, одан кейінші вообще уже үш күн, одан кейін келесі үш күн қатты қиын болды. Сол кезде андай болады екен, көндім кәдімгідейші, қуанышы кәдімгі кетуге уже анау күш қалмаған ғой, жаңа несіменші көндім, алла алса алады деген сияқты ше. Вообще қорқыныш, ештеңе болған жоқ. Оға дейін үш күн ал қорқыныш болды кәдімгідейші, уайым мынау нені ары қарай ештеңе болған жоқ. Бірақ әйтеуір аллаға шүкір өзі қайтадан алып шықты, больницаға барып бетпе тепеп
больницадан кейін нормально болып кеттіңіз дейсіз ғой. Кәдімгідей көмектестіңіз қуаныш мырза, сол кезде бәрі үшін бір нан да дәрілер әкеледі үйге шыққан. Сорпа тасып сорпаға сыйма бір бәрене. Нұржан мырза екеуі бір дәрілерді асып бір сорпа варенье ма не бәрін жеріп әйтеуір. 1.5 миллион теңге дәрі аптым мен сол кезде. Алла разы болсын. Ол еще жарысып көмектеспейді. Анау еще не ауысыпты ғой протоколдашы. Протокол шыққан сайын дәрі алдырамын, шыққан сайын дәрі алдырамын. Күніне екі реттен дәрі келген кездер болды. Есімде Қуаныш мырзамен түнгі 1:30-да неге барамыз ғой. Таға барамын, 8% шығарып береді маған ше, сразу. Үйге барамын, 8% өлкіретін сияқтымын уже. Азанға 8-ге ұйықтаған жоқпын мен сол кезде ше. Бір өліп кететін сияқты болдым. Өкпенің повреждениесі ма? 8%. Сізде енді 50 ба қаншы болды? Мен 50 үшін шапты. Ал бірінші? Біраз шоп бердік. 50 дегенде 8 ойнамай қалды ғой, кеше қарсы сияқты. Бүгін не алдым мен ана анализ алдым да, менде не бар екен анау? Антитела бар екен. Бүгін соны көрдім. Мен қатты болған жоқ, антитела бар екен. Мырзалар, жалпы примерно енді 2020 жылы түсіндік. Аллаға шүкір әйтеуір аман есенбіз. 2021 жылдың мына несінде тұрмыз, шекарасында тұрмыз. Жалпы көбінесе адамдар келесі жылға бір жоспар қояды, бір мақсат қояды, алдарына бір әйтеуір бір жазып атады. Мысалы мен сияқты адамдар жыл сайын мысалы мен жазам күнде сағат осы 12-ге дейін әйелкісілер үйде әйтеуір тамақ дайындап анау істеп отады, мен не істеймін екерге бөлмеме кіріп аламын да жазам. Қолыңызшы иә, мысалы өткен жылғы нені қарап шығамын, не қойдым, орындалды ма орындалмады ма, и келесі жылға жазамын примерно несі бойынша ше. Жалпы осы жазатындар бар ма, мақсат қоясыздар ма келесі жылға, или ондай жоқ па? Мен қызығы компьютерде не тауып алдым, 11-ші курста жазған сондай файлымды тауып алдым да. Енді мен примерно заметкеге жазамын, қазір енді Trello-ға примерно жазатын болдым. Әрине жазамын барлығын, бірақ бұрында мен қарап отырсам өзіме бір там жете алмайтын жетістіктер жазып қойды екен ба, қатты бір білмеймін 5 жыл алатын. Қазір мен мақсатты қойғанда да бір аралықпен қоюды үйрендім да, сондықтан қазір қысқа қойып солай жақсы екен негізі. Даже мысалы мынандай нәрсе бар да, ішінде бұрында қоясаң мысалы елдер қазір обычно бір мысалы осы жылы мен үй аламын дейді, осы жылы машина аламын дейді, осы жылы саяхаттаймын дейді, ол белгісіз ғой. А бірақ оның ішінде көп нәрсе бар ғой, мысалы там машина айдап үйренемін деген нәрсені де майда майда жазып үйрендім да мен қазір осы уақытта. Соған алып келетін қадамдар иә, соған алып келетін қадамдар. Сонда сен арманыңа баратын жолдан кішкене таймай майда заттарды да жазу керек та, өйткені күйбең тіршілікте біз ұмытып кетеміз ғой барлығын. Мысалы мен бүйтемін да, ақша өткен жылғы примерно табысым жазамын, бір жылдық примерно қанша таптым мысалы да, и келесі жылға соны кішкене болсын көбейтуді ойлаймын да. Еселейсің иә, еселеуді. Мысалы бір жыл бойы қаржылық жағынан қандай болды айталық, мынанша таптым мысалы да. Қаншаға келесі жылы? 2-3 жоқ, көбінесе максимум 2 несімен шамасына қарай ғой, несіне қарай. Көңілімнен толса уже нормально не істейсің, көп қоймайсың. Егер көңілінен шықпаса онда көбірек қоюға тырысамын да, келесі жылы не болмас үшін. Одан кейін жаңағы отбасылық деген сияқты, өзім жеке дамуым деген сияқты мысалы. И көбінесе мен қараймын уже соңғы жылдар андай менде бір мақсат қоямын ғой, мысалы шетелге Америкаға бар, бір курсқа бару керек. Аллаға шүкір өткен жыл 2 рет бардық мысалы, иә несімен қатысты. И қарасам көп нәрсе уже орындалып қалған да, жазылған себебі жазылған нәрселер. Мырза есіме түсіп отыр да, Ислам екеуміз машинеге отырдық жаңағы тұңғыш ұлымызбен. Сосын ол мені сұрайды да, кішкентай кезіңізде арманыңыз қандай еді деп ше. Мен қазір арманым бар, мен өнертапқыш болғым келеді дейді да, жаңағы изобретатель. Сосын мен анаған қарадым да, менде де кішкентай кезімде болған сондай ше, мә мен де кішкентай кезімде өнертапқыш болғым келген деймін ғой, қарайды неге болмадыңыз енді дейді ғой. Сосын не айтарымды білмей қалдым мен жерде. Сосын мен ойландым, мен не үшін болмадым, сен ұмытып кеттім ол арман болған. Сосын мен ұмытып кеттім ондай арман болған десем, ана бүйтіп тұрды да, онда мен қазір арманымды жазып алайын дейді де, ұмытып кетпес үшін де. А кейін қарасақ ана не екен, жаңағы жазасыз ба деп сұрап отырсыз ғой. Мен жаңағы 2013 қарыздың темасына дейін жазбаған екенмін мүлдем ше ешқашан. Келесі жылы не болады, әйтеуір кайф, өмір сүріп жүре бергенсің, ақшаң бар, күйің бар. А бірақ қашан сол бір мәселе басталды, ана жоспарлау, жоспар құру, келесі жылға пландар жасау қатты кіріскен екен да сол кезде ше. И отырып жазған кезде жаңағы миға әсері бар екен деген зерттеулер де бар екен кәдімгі. Жоқ, мен түсіндім ғой, бұрында да мен де жазатынмын да. Енді бізде енді біз курсқа қатысқанбыз, Қуаныш мырза біледі, анау бір курс бар, сол жерде былай жазғызатын, декларация дейді кәдімгі, өзіңді қинап жазасың, осы уақытқа дейін осынша таппасам мынандай боламын деп. Соны ойлаймын да, көп адамдар өзінің жаңағы потенциалынан биік армандарды қояды. Енді иә, потенциалыңызға мен ризамын, ондай адамдарға ризамын, бірақ өзіңнің потенциалыңа байланысты содан 3 есе асырып жазған дұрыс сияқты да. Мен осы уақытқа дейін түсіндім да, бүйтіп жазып қойыппын, соны қарадым да 11-ші жаңағы 2011-ші 12-ші жылғы тапқан файлымда.
ана нереально да там типа 25 жасында менде 100 нереально деген нәрсе жоқ қой бірақ там 100 миллион долларым болады деген нәрсе жазып қойдым да там білмеймін там 5 этажды үйім болады деген нәрсе жазып қойдым сонда мен айтқым келгені потенциалыңнан бір 3 есе ар кетсе 3 есе армандар жазу керек сияқты өйткені шынымен қазір там сразу 1 миллион доллар табам егер өзің 100 мың теңге тауып жүрсең ондайға баратын болсаң анау мен уже депрессия кетіп қалатын сияқты өйткені бізде сол курста декларация жазған кезде сен қинайсың ғой өзіңді осы уақытқа дейін осынша теңге табамын деп сен таппасаң сенде депрессия пайда болады мына марғұн ағаның сөзін айт маған стресс табыс жолы ол депрессияға апарады деп жеңіс жолы ол бақытқа апарады деп сондықтан ойлаймын біз мақсатты қойған кезде вот сол қойып жатамыз ғой барлығын жазып жатамыз ғой сол сұрақ сұрау керек сияқты өзімізден мынау нәрсе маған бақыт алып келе ма амбициямыз ма иә мынау нәрсе маған бақыт алып келе ма деген сияқты мен негізі өйтіп жылдық жазбайды екенмін ше вообще но максимум үш ай бірақ мен бір ай менің басымнан например жыл деген жоқ та мысалы үшін там бір жыл бітті там бір жыл болған жоқ деген елдің бәрі бүйтіп уау не болыпжатқаннан кейін ну жарайды біткен екен деп қаламын да мен үшін там негізі үш ай ну или әдетте бір ай то есть бір аймен өмір сүремін да бір аймен өмір сүре беремін бұл то есть как бы мысалы үшін қазір маған декабрь бітіп жатыр маған 2020 жылы бітіп жатқан жоқ та и мен қорытындылаған кезде де мен там 2020 жылы никак қорытындылай алмаймын потому что мен болмаған да жылдық не бірақ түсінген нәрсе мен мынау болды да не үшін олай болды өйткені вообще мақсатқа жетудің дейтігі болады оның нейробиологиялық нейрофизиологиялық та себептері бірақ мен мынау сұрақты қоятын болдым мәкең өткенде айтты да окей бір мақсат бар айталық там ақшалай мақсат та например сұрақ қалай жетеміз біреуі бар өткенде неге бардық қой ауырған кезде ана не ФГДС жұттық та жаңағы шланг емес и сонда бәрі язва болады екен сонда айтады да ана сіз кәсіпкерсіз ба дейді жаңағы ше қайдан білдім десем типа кәсіпкерлердің бәрінде не болады дейді да гастрит язва болады дейді да и мен ойлаймын да то есть мақсатқа жетудің екі жолы бар біреуі кайф жол біреуі гастрит арқылы иә гастрит арқылы жетуге болады қиналып иә жоқ ол подход ғой екеуі жаман деп айта алмайсың ғой бірақ менің байқауым бойынша мысалы үшін қазір нелерде енді мынау әлемдік кәсіпкерлердің түрін қарайсың ғой мысалы үшін жаңағы ақша жеткен ақшасы бар ақшасымен мақтанатын адамдар мысалы үшін Гран Кардон сондай Яновскийді байқаймын сондай тағы да басқа адамдар бар бұл кісілерде ақша бар Яновскийде ақша бар екенін айтып жатқан жоқпын Гран Кардонда по крайней мере ақша бар и көзін қарасаң ана да көзі шаршаған да бетінде бір мұң бар деп айтпай ақ қояйын бірақ шаршаған тозу бар иә ана жету жолында иә иә уже өзім действительно тозған ше а бірақ мен маған ұнайды мысалы үшін Артем ұнайды маған Овечкин одан кейін барып Рассел Брэнсон бар кәдімгі Дашкиев маған ұнап жүр соңғы кездері то есть қарасаң ол да жетіп жатыр ол еще ақшасы ешқашан иә ақшасы ешқашан да алдыға шықпаған хотя ақшасы олардың енді Рассел Брэнсон ақшасы Гран Кардонан көп па жоқ білмеймін мен айта алмаймын может көп болып қалды мүмкін иә бірақ ананың көзінде бір не бар да от бар да бақыт бар и мен ойланасың так и сен қай жолмен жеткің келеді егер сенің жолың жеткен жолың бір андай спокойно бір бақыт арқылы жетті болатын болса окей и еще мен қазір қарайтын болдым например мынау бір мақсат маған қуаныш немесе бір сондай бір білмеймін көңіл күйді көтеретін нәрсе болмаса ол мен істегім келмейді иә ол қуаныш мырза шынымен сондай да өйткені мен осы сол нәрсені бір соңғы бір жылда ғана үйрендім да өйткені ол уақытқа дейін мен өзімді там жыртып келгенмін да мынаны істеу керекпін анау өзің кінәлі сезіне бересің мен мынанша ақша таппадым мынаны істемедім өзің анау мынандай бір список жазып аласың мынаны істеймін оның бәрін там істей алмайсың бірақ қазір мен шынымен четко қойып үйрендім да мынау нәрсе маған бақыт алып келе ма соны ғана істеймін мен осы жерде бір зат қосайыншы мысалы қараңшы біз сөйтіп жаңағы тауға шыққымыз келеді әйтеуір бір көздеп алған шыңымыз бар сол кезде тауға шығудың жалғыз маршруты жолы осы деп қана сенеміз да жаңағыдай кайф жолы бар жеңіл маршрут бар екенін білмейміз сол кезде біздің ана білмеймін кеңірек қарауымызға не себепші болуы мүмкін жоқ бұл мысалы алайықшы ақыры өткенде көп кісі сұрап жатыр там бизнес ашу ниша табу деген давайте бизнес ашуды алып қарайықшы мақсатың бизнес ашу давайте допустим мақсатың бизнес ашу 2021-де бизнес ашу допустим бизнес ашу допустим жоқ бұл жақсы жаман емес бір мақсат болсыншы өлшем болу үшін тау дегендеге қиналып қалуы мүмкін да мысалы үшін бізде бизнес ашуға байланысты ең бірінші бір жаққа бару үшін сен оған жол жүрген кезде мынау жол менікі ма менікі емес па деген кезде жол жөнекей бір подсказкалар болады например айталық сен бір машинаны сатып алдың и машинамен айтсаны жүріп тұр жақсы например тараздан сатып аласың алматыға келетін болсаң и сен таразға барғанда предполагается что ана машинаны оталдасаң оталу керек егер оталмаған болса че то мынау ол машина емес деген идея келеді неге өйткені саған сипат берілді ол сипаттарға сәйкес емес болып тұр соған байланысты например жаңағы бизнес ашуға байланысты мен бірнеше үлкен қателіктерді байқаймын да қателіктер емес еще андай бір саяз ойлануға байқаймын сол саяз ойланудың кесірінен адамдар ерте тайып жатады мысалы үшін айталық
бизнес жасау оңай деген тұжырыммен егер жолға шығатын болса, сәл қиындық болса, артқа қайтады. Артқа қайтады. Например, айталық, ақша табу оңай, например, ше? Ақша табу оңай деп ойласа, сәл қиындық болатын болса, айтады, так, мына жол менікі емес дейді, и бастаған нәрсесін тастап кете береді. Бұл бірінші тұжырым. Екінші тұжырым бар, ақша табу қиын деп ойланса. Немесе бизнес жасау қиын деп ойласа, онда кез келген жеңіл вариант ол алаяқтық немесе өтірік деп ойлайды. Например, интернет маркетингке көп адамдардың әлі күнге дейін сенбейтін себебі, өткенде жеңіл ақша табуға бастарына вообще жоқ та ондай картинка. Немесе, ақша табу, например, бизнес бастау үшін риск керек деген сияқты. Например, онда риск болу үшін, ондай мен жұмыста жүріп бизнес бастай алмайды екен, өйткені мен риск жасап тұрған жоқпын деген сияқты идеялар бар да. Сондықтан да біз өкінішке орай жаңағы айтып отырмын, қашан келдім, мен түсіндім, что өмір ондай бір жақты емес та. То есть өмір ол кең. Өмірге кез келген сипат беру бірақ нәрсе береді, сен өмірді шектейсің, өмір одан да бай ғой негізі. И мысалы үшін, иә, өмір бизнесте риск бар, там, бірақ риск деген сөз обязательно бар, өліп қалу емес қой. Иә, бизнес жасау, бизнес бастау оңай емес, бірақ қатты қиын емес, бизнес бастау жеңіл де емес. То есть бәрі ортасында да, негізі Фатиха сүресінде айтады ғой, сиратул мустақим, жаңағы орта жолмен жүру. То есть негізі бәрінде баланс бар ғой. Сондықтан да әрине там әр жасаған жұмысың саған бақыт сыйлай алмауы мүмкін моментте. Бірақ ол жол саған ұнауы мүмкін. Мысалы үшін жаңағы өткенде анау біз көреміз ғой, мысалы үшін жаңағы бизнес бастағысы келетін адамдармен жұмыс істегіміз бір жағынан да келеді, бір жағынан істемейміз. Себебі ана жақтағы ана кісілердің психологиялық немесе басындағы точно вопрос инструмент емес та, басындағы қорқыныштармен күресу бізге ұнамайды екен оказывается. Я енді қана заға осы жерде сұрақ. Өмір бір түсті емес, мағы емес, қара емес, ала екендігін түсіну үшін не себепші болды сізге, не мүмкіндік берді осы? Магия ма? Артем деп ойлаймын. Артем деп өйткені анау бір Артемді мен нейромаркетингті үйреніп зерттеп, ең бірінші лидегенерацияның сөзі соны 2015 жылы Румешкин қызды барып Москваға барып арнайы іздеп ойласаңшы, YouTube-тан көргем, танымаймын, тауып алып, хат жазып, әшейін бірден әшейін барамыз, Артемді красавчик екен, біз жақсы қарсы алдық та. И мен Артеммен сөйлесіп отырмын, жаңағы маркетинг туралы айтады да, и аяқ жағында жаңағыдай типа чалдининді оқып көрсе, сосын медитация туралы айтады да, мен бұны түсінбеймін да, мынау қалай деп. И біз тыңдамай кетіп қалдым мен. Кейін мәкеңмен тағы да бардық, тыңдамайын десек, анау неде Барселонада 1 миллион доллар алыпты да, и бізге сол 1 миллион долларды инемі нейромаркетингті немесе автоворонканы қалай қолданғанын айтып беретін шығар деп отырсақ, ана жерде там мидандар, афферентный синтез, там ми былай жұмыс істейді деп. Ана жерде бүйтіп вообще смысл депші, байланыс көрмейді. Иә, вообще байланыс, біз өйткені ана бір тек қана инструменттерге сеніп жүрдік та. Сондықтан да мен Артем маған соны не берген, сол шифт берді, сол өзгерісті берген. Көп адамда осы момент сияқты, мен таған жолдың көп екендігін көру, маған мысалға жаңағыдай тауға шығатын жол көп екендігін тура осылай менторлар көмектесті да. Бір ментор болды, саған кеңес берді, сол кезде ғана білмеймін ана назарың кеңейе бастай ма, бір не сияқты, бір ментор деген маңызды бір критерий сияқты. Мысалы маған көбінесе бір мақсат қоятыннан алдын көбінесе өзім кәдімгі тыңдаймын. Дұрысша. Мынау маған ұнай ма, ұнамай ма? Жоқ, сіз қазір, қазір тыңдайсыз ғой. Иә. Баяғыдан бері тыңдаушымын. Жоқ, баяғыдан бері мысалы мынандай болды. Қазір қарап отырсам, бұрынғы жаңағы мақсаттарымды қарасам, әйтеуір нәрсені жаза берген басындашы. Мен ойлаймын, ол жаса ол нормальный нәрсе де бастап кезеңде сенші. Яғни бір деңгейден какой-то бір фактылы қойып шығасың, мен мынаған жетемін деп. Ну, жетпей қалсаң жақсы. Мысалы, жетпей қалсаң жарайды. Жетіп алсаң жақсы мысалы да. И сөйтіп үйренесің ғой. Элементарно біздің мынандай да, мен мақсат қоямаймын дейді да мысалышы. И вообще мақсат қоюдан қашады. Өйткені маған мысалы бұрын ана ақша қоятынды мысалы айына мынанша тапқым келеді деп. Сөйтем 3 ай ма 4 ай ондай ақша таба алмай қалам. Содан 2-3 4-ші ретте мен вообще ақшаны ойламайтын болдым да. Не үшін? Өйткені мен қойып отырмын, сол моментте жақсы көңіл күйде болдым, әсерлендім, бірақ бір екі рет уже жүзеге аспай қалды ма, болды мен уже қашам анадан, өйткені маған ол ұнамайды, негатив, неприятно болып тұрады да мысалышы. А кейін-кейіннен уже сондықтан мысалы енді мақсат қойып отырған адамдар оны үйрену керек сияқты. Сен мысалы мынандай ғой, мен қазір ана 200 метрге тас лақтырамын дейсің да, басында енді жоспарлайсың ғой, а сен 100 метрге лақтырдың мысалышы. Одан кейін уже сен білесің да қай жерге лақтыра алатыныңшы. А, значит, мен 100 екен ғой деген сияқты. И сен түсінесің, қай жерге өсу мүмкіндігің бар ары қарай. Сол 200-ге 100-ден екі рет лақтырып жетесің. Иә, иә, иә. Осы жерде неге қойсаңшы, мына зерттеу темасын қосып жіберейін. Мынандай бар екен де, адамдар зерттейді ғой. Мақсат қойғандардың, мысалы, жылдың соңында, осы жаңа жылға келгенде бәрі мақсат қояды. Қызығы, осы мақсат қойғандардың 80% ақпан айына шейін мақсатын ұмытады екен де, бұл айнайды болды, қойдық деп ше. И содан кейін де жаңа көп адам неғылады екен де, бір пайда жоқ бұл мақсат қоюдан. Бірақ қызығы, қанас, екі түрлі зерттеу бар екен. Біреуі ауру кісілер болады, ауырып қалған жаңағы емделмейтін, жаңағы паралич сияқты кісілермен соларға мақсат қойғызады екен. Сөйтіп олар мақсат қойғандар бар, қоймағандар бар, екі группа да, жаңағы контрольный группа. Мақсат қойғандардың денсаулығы жақсырақ болады.
факт, что нәтижесіне жетті-жетпеді ол бөлек әңгіме, яғни ұзағырақ өмір сүрді өмір сүрмеді, но бірақ жалпы күйі жақсарады екен, да? Мақсат қойғандардың. Яғни бағана 80% жетпесе де, бірақ мынау мүлде мақсат қоймағандардан жақсырақ та күйлер бағана сәт айтқанда. И екінші бір несі ана жонглированиенің эксперименті. Адамдар жиналады, жонглирование экспериментін жасайды, мақсат жонглирование үйрену. Соңында жартысы үйренеді, жартысы үйренбейді. Бірақ миллиардын тексерсе, екеуінде де жаңа нейрондық байланыс қалыптасқан екен, да? Енді қараңыз, бағанадай мысалы, бізде проблема осы жерде сияқты, біз ана бизнес ашу деген ол арман да. Арман так миымызды өзгертпей тұр. А егер ол мақсат бола бастаса, яғни жоспарға айналған болса, онда ол біз миымызды өзгертеді екен. Біз нәтижесін орындасақ та, орындамасақ та. Бағана сәт кейін ашады да, қазір ашпаса да. Кейін жемісін береді екен, да? Үсін тағы бір зат қосылайыншы. Бағана 80% жетпейді екен деп біз андай қолымыз сілтей саламыз ғой. Өйткені алдыңғы фейлдарымыз бар, да? А қараш, неге біз деймін де, осы жерде біз ана жеткен 20%-дан көрмейміз өзіміз ше? Яғни қойған қалған 20% адам жетті ғой. Неге біз өзіміз ана жете алады деп ойламаймыз деймін де? Бірақ мен ана нәрсені айтқым келіп тұр ғой. Мақсат қою барысында көп адам өтірік жазады. Көп адам. Егер мен ойлаймын да, қазір сен мақсатың жоқ па, лучше мойындаған дұрыс та, мақсатым жоқ мен деп. Ол нормальный нәрсе, мақсатың жоқ болса. Мақсатымды анықтау деп па? Иә, ол нормальный нәрсе ғой. Значит, сен анау мысалы бір адам машина алып отыр, сен соған қарайсың да, мен де машина аламын деп. Бұл өтірік мақсат қой. Сен мүмкін қаламайтын шығарсың, енді машина бір болмайтын пример болуы мүмкін, бірақ біз көбінесе обществоның бір шаблондарына қараймыз ғой. Иә, имитация. Мен ойлаймын, адамда егер де мақсат жоқ болса, ол лучше мойындаған дұрыс та, менде мақсат жоқ шын кезде. И ана өзін кінәлі сезініп, ананы істеп, мынаны істегенше, ол өзін тыңдаған дұрыс сияқты да. Мен өмірде не қалаймын, өмірге неге жеткісім келеді деген сияқты. Осы тұста маған сіздің төрт сұрағыңыз көмектескен. Бірінші, ақша көп болса не істеймін? Екінші, ақшам жоқ дәл қазір, не істеймін? Жасса осы нәрсенің бәрін. Үшінші сұрақ, уақытым көп, не істеймін? Уақытым көп болса не істейсің? Төртінші сұрақ, уақытым мүлдем жоқ, не істеймін? Сонда осы төрт сұрақтың ішінен бір ортақ нәрселер шыққан кезде, вот фильтр ретінде. Фильтр. Қайсы құпияда жазылған? Қайсы құпияда айтқан деп жазған дейсің. Келеді. Жоқ, анау неге жалпы негізі мақсат жоқ деп айтылады ғой. Негізі вообще мен ойлаймын да, қараңыз. Мақсат бұл өнім. То есть мақсат ол аспаннан көшеден ана тауып, ана кетіп барсаң, ауылда кетіп барсаң кезде көшеден бір ана не табасың ғой, бір ана бұсты банкалар тауып теуіп жүрсің ғой. Сөйтіп тауып теуіп жүрдің нәрсе емес ол мақсат деген ше. Мақсат ол үлкен бір өнім. Ол бір мақсат қою екінің бірінің қолынан келе ма? Иә, екінің бірінің қолынан келеді. Бірақ ол мақсат пайда болу үшін адамда белгілі бір анау инпут дейді ғой, белгілі бір оның шикізаттары бар да. Шикізаттар не? Әдетте оның шикізаттарында бізде 2-3 нәрсе бар. Бірінші нәрсесі бар ол не дейді? Память дейді. Память дегенде біз негізі білім деп алсақ, білім сол память үшін өмір сүреді. Ол білім определенно. Мысалы үшін сен айфонның бар екенін білмесең, айфонды аламын деп мақсат қоя алмайсың сен ше. Иә. Қоя алмайсың айфонның бар екенін білмесең. Бұл бір, то есть ол білім. Сондықтан да білім ана жаман, білім керек емес деп мен айтатындан қатарындамын. Бірақ бір сала болатын болса, қызығатын болса, мен бұл айтатын едім. Мысалы, маркетингке қызықтың ба? Сен маркетингке байланысты азар болса 50-60 кітап бар шығар, может 100 кітап бар. Соның бәрін оқып тұршы, сенің мақсатың сол болсын. Мен айтайын деген нәрсенің мынандай болды, мен қазір байқап жүрмін. Екі түрлі мақсатқа байланысты екі түрлі нәрсе бар екен да, көрсеткіштер. Біреуі ерте көрсеткіштер. Екіншісі кешігетін көрсеткіштер. Мысалы үшін ақша кешігетін көрсеткіштер да. Мысалы үшін жаңағы қазір мен там, например, маркетингті үйренетін бұл ерте көрсеткіштер, бірақ ол ақша бермейді. Бірақ осыдан кейін саған кешігетін көрсеткіштер ақша болады. Жаңа айтайын деген нәрсе біріншісі, сен сол салаға байланысты неңді күшейту. Например, сен fast casual ресторан ашу үшін сен fast casual не екенін білу керексің да. Соған байланысты сенің мағлұматпен, ақпаратпен өзің толтыру. Жаңа оның ішіне соған байланысты мен бір 50-60 кітап оқуға мен кеңес беремін. Одан кейін барып YouTube-ты көре бер, одан кейін барып сол аккаунттарға подписаться ет. Сенің бірінші ақпараттық ең өзгеру керек, кеңістігің өзгеру керек. Ең бірінші нәрсе. Иә, ортаң өзгеру керек. Екінші нәрсе бұл әдетте бұл тәжірибе. То есть ол жасап көргеннен кейін, жасап көр, одан кейін ұнамайды екен сені. Өйткені жасамай жатсаң ұнамайтынын білмейсің ғой. Иә, жасап көр. Бірақ аз шақтармен жасап көр. И әрине одан кейін бар үшінші нәрсе бар. Бұл не дейді, обстоятельный афферент деп аталады психологияда. Бұл мынау жағдай. То есть окружение, например, бір нәрсе туралы сен сыртта соғыс болып жатса сен оны ойланбайсың, бірақ тура бір нәрсені массаж жатқанда немесе бір осырсың жанында суда жатқан кезде басқаша ойланасың, иә, бір зат туралы да. Сондықтан да мен ойлаймын, осы үш нәрсені істеу керек. Біріншісі керекті ақпараттармен өзін толтыру керек. Екіншісі керекті тәжірибе жасап көру керек. Үшіншісі не? Бір спокойный халде болу керек та. Осы үшеуінің болған кезде комментте жазылатын зат болды ғой. Бізді қазір тыңдап отқан, қазір енді жоспар қойып отқан адамдарға қандай кеңес бересіз қоншымызда?
Мына жерде мына қоңшымыз айтқанда бір зат қосылайыншы, жаңағы біз көрсеткіштер екі түрлі деді ғой. Ана бір сөз есіме түсіп отырды, мысалы, қаншалықты сол сайт айтқан затты ашады. Сен бүгінгі жемісіңді ғана емес, алып отқан бүгінгі жемісіңді ғана емес, бүгін егіп отқан егініңді есепте дейді ғой, дәніңді ше. Өйткені жемісі мысалы ертең беруі мүмкін. А біз кейде мынандай ғой, бүгінгі ана бүгінгі тар қабылдағаннан кейін ба, жоспарлау жоқ болғаннан кейін ба, бүгінгі жеміске қарайсың да, бүгін мысалы сен көбірек дән еккен шығарсың, ертең жемісін алатыныңды елемейді, білмеймін, салың суға кетіп қалады да. Біз кейде негізі анау үлкен периодқа ойлану бар ғой. Иә. Қобыдан қолынан келеді. Бағана мақсат сияқты ғой. Белгілі бір тәжірибеден келетін. Иә, мен айтайын деген нәрсем, мысалы үшін қазір мен қарап отырмын, бір айға ойланамын деп, может, мен бір жылға ойланам алғаннан кейін шығар. Иә, әрине отырып жаңа мерекмаза сияқты жазу бар, ол бұл бөлек нәрсе. Ол ойлану емес, ол просто как бы бір жоспарларыңды былай айтқанда бүйтіп анау бүйтіп қағазға төгіп бүйтіп істеп кеткен сияқты ғой бір жылдың ішіндеші анауда ағалар махрум шығады бүйтіп махрум бүйтіп істеп еді ғой бір жылдың қағазын бүйтіп ішіндеші сол сияқты істеп сияқты да ол ал ең мақсаты махрум жоқ ол модель ғой бір жылға ойлану ол мен қазір енді үйреніп жүрмін да мысалы үшін марғұн ағалар келесі жылы бүйтемін жылдан кейін бүйтемін деп айтқан кезде мен вообще миыма кіріп шықпайтын да осы жерде назарда қойсайық қана сіздер енді белгілі бір деңгейге жеттіңіздер яғни тұлғалық дамуда бағанағы жеміс ретінде мақсат айқындау мәселесі бар бірақ оған дейін жеткенше сенде не болады сен мен ақыр мақсат қою уақытта кейін келеді екен деп қоя салмайсың ғой мен ойлаймын да ана бала мысалы қарашы кішкентай кезінде мысалы телефонды алып сипалайды да бүйтіп енді ол бізге көп айтады ана оқып туғаннан деп ше оқып туғаннан емес қой ол жай ғана бізден көргеннен ғой білемін да яғни бағана мәкең айтқандай бізде мақсат болмауы мүмкін мақсат менікі болмауы мүмкін бірақ имитациясын жасай берсек ше әйтеуір бір күні келеміз ғой иә конечно жоқ бірақ бағана сіз айтқан қадамдармен тезірек келеміз жоқ мен айтайын деген қадам мынау ғой мақсаттарды мен мысалы үшін бұл қайтадан айтайын бұл бір жол бұл жалғыз жол емес қой мысалы үшін мен қазір соңғы түсінген нәрселерім мен уже кешігетін нәтиже мысалы үшін кешігетін нәрсе например не болуы мүмкін продажаның көтерілуі иә болмаса там CTR-дың маркетингінің автоматизациясы болмаса там финансовый модель жасалуы бұл кешігетін көрсеткіштер мысалы үшін кешігеді мен былай ойланамын так қазір мен не қалайын бұл қайтадан айтайын бұл критический білімнің мөлшері болғаннан кейін менде қазір ойланады егер сіз мысалы үшін ДДС-тің не екенін жаңағы движение денежных средств емес кэшфлоудың не екенін білмесеңіз сіздің өміріңізде кэшфлоудың пайда болуы мүмкін емес та потому что білмейсің сен ол туралы не екенін ше финансқа байланысты болатын болса мен қазір ойланамын так менде мақсат не жаңағы бір айға ойланамын былай ойланамын модель мынандай так мен айтамын айдың соңында менің қолымда мынандай отчеттер болу керек біреуі PNL екіншісі ДДС үшіншісі баланс ол жоқ әлі пока менде ше так ойланамын сосын айтамын так енді осыған қандай барлығы үшін не істеу керек деп ойланамын ол жаңағы қазір көрсеткіштер уже апталық ойласың так мен сайын мырзамен бірге отырып мына формасын шешуім керекпін екіншісі там одан кейін барып ол маған апталық бір отчетті береді қате болады оны жөндейміз деген сияқты қайда алып келетінің толық картинасы жоқ болса жоқ иә бірақ соңында көремін а болды ма болған жоқ па бірақ мен қазір мынасын үйреніп алдым жаңағы трелоды аламын да мысалы үшін жаңағы задача по задаче иә мысалы үшін мен қазір уже білемін так декабрьде осы болды мысалы үшін январьда бізде қазір бизнес процесстер жазып шығамыз кураторларға спикерлерге байланысты одан кейін барып неде февральда бізде бизнес процесстер жазылады ол маркетинг пен отдел продажға одан кейін мартта жазылады бізде ERP система дейді жаңағы автоматизация және біз одан кейін неге барамыз там америкаға барамыз деп жоспарланған сияқты ше бірақ мен келесі айды мен енді неге көріп жүрмін да уже например бірінші бізде барайықшы америкаға қоңшы оны маған емес оны кім елшісін аты кім консулға айтыңыз байден ба қуаныш мырза қарашы мына жерде сіздің айтқаныңыз визасы мен сіздің неңізді түсіндім отырғызу стиліңізді америкаға визасы барлар ортаға жоқтар шетке деп па а мынаған не дейсіздер мысалы ше баратын жерін білмейтін кеме адасады дегенге жоқ баратын жерін білмеген кемеге ештеңе көмектеспейді иә адаспай адасады ғой өйткені любой жағы ұнамайды да қай жерге барса да баратын жері сол болып тұр ғой жоқ мысалы енді қараңыздар енді мақсат деп отырмыз мақсаттың бірнеше несі бар да мысалы ұзақ мақсаттар иә мысалы оны стратегиялық тактикалық түрдегі деген сияқты мысалы ше яғни қысқа мақсаттар бар ол жаңа бір айлық екі айлық ол да жаман деген сөз емес қой несімен ше мысалы ол маңызды даже мысалы кейде даже ол бір жылдық мақсат ол мақсат па ол даже қалау болуы мүмкін мысалы ше мен кейде ойлаймын даже мен өйткені мен мысалы мынандай ғой бір нәрсені қалаймын бірақ мен оған конкретно қалай жетуді әлі білмеймін қандай әрекеттер бар екенін білмеймін мысалы ше бірақ ол менің ішімдегі ішімнен шығып жатқан қалау ғой мен осы айтайыншы жаңағы есіме түсіп кетті қараңыз мен вообще мынаны түсіндім да қай кезде менде жоспарларым орындалды қашан түсіндім да қараңыз ми субъект объектпен ойланамайды например ақша үй машина аламын дегенмен ми ойланамайды оны ше қараңызшы мысалы үшін келесі ай айталық келесі жолы там білмеймін мысалы үшін рейндж ровер там спорт салонын аламын 95 миллион десең как бы миға ни о чем да и как бы сен даже эмоция бермейді ше бұл ше иә вроде бы қалайсың и все болмаса там білмеймін там бентли да бентег аламын десең ал бірақ егер сен қай кезде жұмыс істейді
сенің мақсатың, жоспарың әрекеттік сипаттар алатын болса. Например, жаңағыдай, күніге 10 км жүріп шығу. Болмаса там, автоворонка дейді. Нысаналарды айтып отырсың. Да, воронкаларды там жасау, болмаса там маркетинг курсын оқу, болмаса лендинг пейдж жасау үйрену, болмаса там финансовый отчет жасау үйрену. То есть, қашан сенің мақсаттарың, менде қашан менде мақсаттарым әрекетке бағытталды, то есть әрекеттік не бізде бастауыш не затесіне. Иә, қашан етістікпен болды? Етістікпен жазылды, ол менде орындалған. А қашан ол затесімен жазылған кезде ол орындалған жоқ та? Просто мен ойлаймын да, енді ұзақ сенің егер өзіңнің қалауың болсын, жаңа мақсатың болмағанша, сенде хаостық шешімдер көп болатын сияқты да? Иә, мысалы мәкеңмен келсем, мысалы қараш, егер баған мәкең айтқандай бір үлкен бір шамшырағың жоқ болса, онда сен мына жерде көп әрекет істей беруің мүмкін да? Бүгін ананы қалай салуың мүмкін? 1000 адам жүріп жатқан, непонятно. Бүгін ананы қалай салуың мүмкін? Ертең уже тағы мысалы Бентайган қалауың мүмкін. Бүгін Лексусты қалауың мүмкін деген сияқты мысалы да. И соған сәйкес сен көп күшіңді жұмсай алмайсың осы жерде деймін да. Мақсат не үшін керек бізге жалпы өмірдеші? Что баратын жерімізге мүмкіндігінше тезірек жету үшін ғой. Мысалы да. Сол үшін жасалынады мысалы, адаспастан, иә. И соны көрген кезде саған бір ориентирді ғой, былай айтқан кезде бара жатқан жеріңді көрсететін деген сияқты ша. Жоқ, мен солай қараймын да, мақсат деген. Просто біз енді қазір аудиториядан өтіп отырмыз ғой. Негізі біз егер аудитория камераны өшіріп тастасақ, біздің әңгімеміз басқаша болатын еді. Мен айтатын едім, типа, давай так. Бұл осознанный адамдардың әңгімесі. Біздің проблемамыз осознанность жоқтығында. Осознанность жоқ деген не ол? Біз өзіміз өмірімізді сезінбейміз. Біз өзімізді сезінбейміз деп айтып отырсың. Мен сөйтіп айтатын едім ше. Так, значит, ол не болды? Значит, бізде бір состояние кіретін едім. Состояние кіретін едім ше. Не керек? Мақсат бір ақ нәрсе үшін керек. Ол жаңағы фокус ұстап тұрсың ғана керек. Мақсат болса функция жоқ. Мысалы, әрекет жасап отырсың ғой. Тек қарайсың, так, апарма. Апармай, значит, қоя салайық деген сияқты. Осы жерде қойсаңшы, психологияда мынандай бар екен да, мақсаттың несі. Мысалы, адам армандамай тұра алмайды дейді. Және біз кішкентай кезімізде миымыз бір қиялдауға, бір андай білмеймін, космосқа шығуға бәрін қалап қалған. Бірақ проблема не? Осы арман үлкен болу керек, жаңа үлкен адам болу үшін деп атады ғой. Бірақ бұл үлкен болған сайын, бұл жүзеге аспаса бізге кері әсер етеді деген деп психикамызға. Иә, яғни енді ол бізді кері әсер етпеу үшін оны не істеу керек, оны жүзеге асыру керек. Майдалау керек. Иә, жоспар керек, мақсат керек. Менде мысалы үшін осы биыл мен үш арманымды, екі арманымды ма? Иә, үш арманымды орындадым. Бірінші арман мынау. Бірінші арман. Автовебинар жасау. Арманым болатын бар ғой. То есть мен болмасам да, ойыңыздағыдай нәтиже келеді автовебинар жасау. Иә, автовебинар жасау. Мен бұл қалып кеткен екен, орындалмаған. Екіншісі, мен болмасам да жұмыс істейтін бір өнім жасау. Осыны не қылды. Үшінші арманым бар, есімнен шығып кетті қазір. Жоқ, қуанышымыз, қараңызшы, Мәскеуде болған кезде Артеммен отырған есіңізде ма? 2018 жылдың ортасы ма еді, бір күзі ме еді, несі бойынша. Сіз жаздыңыз осы жерге отырып? Әлі жаздым ғой, иә. Сол жерге мысалы жаздыңыз. Соның бәрі орындалды ғой. Иә, идеалды. Мысалышы? Идеалды. Иә, мысалы, идеал күннің форматында сіз оны кейін әдемілеп жаңағы дәптерін шығарғыңыз, не істедіңіз мысалы. Жоқ, қараңызшы, егер мына жерде кісілер, мына жерде кісілерде соның мен ашқым келіп отыр ғой, қуанышымызға, өйткені мына айтылған ақпараттардың бәрін бізге де не так бәрі айтты. Иә, бұл кітаптан айтылады. Біздің ерекшелігіміздегі мысалы сіздің не, сондықтан ашық деп отырмын. Жоқ, айтқым келген қарапайым сөзбен. Жоқ, айтқым келіп отырғаны да, егер де мына жерде көріп отқан кісілерде мақсатты қою, жетуге байланысты басында проблемалар болатын болса, а скорее всего 99% адамда, демей қояйын, 89% адамда бар ол мәселе, онда не істеу керек? Тупо идеал күн істеу керек, идеал күн жаттығу істеу керек. Идеал күн жаттығу ол негізгі біздің нейрондардың қалыптасуына әсер етеді. Не деген сөз ол? Значит, біз 90 күннің ішінде жазамыз, не қалайтынбыз, бұл жерде өзінің ережелері бар, там сын есім болу керек, зат есім болу керек деген сияқты. Екіншісі, оған байланысты біздің жаңағы медитацияларымыз бар. Медитация деген нәрсе не ол? Бұл нейрондардың пайда болуы, жаңағы діни там контекст алып қажет жоқ, ол просто жаттығу, оймен жасалатын жаттығу да. Сондықтан да мен осы идеалды күнді 4 рет жасасаңшы, ана адамның басында себеп салдар деген нәрсе пайда болады. Себеп салдар деген не ол? Так, мақсат болу керек жету үшін деген сияқты. А бізде мақсат не үшін проблема бар? Көп адамдарда бізде бір нәтиже үшін әрекет керек деген нәрсе де жоқта баста. То есть анау ғажайып та өмірлерінде өткенде бір қыз отыр. Қыз қосылайыншы осы жерде, идеал күн толтырып жатады. Енді толтырмай жүрген кісі ғой, сонда не үшін жазбайсың десе, мысалы идеал күнге мен миллион тапқым келеді деп жазсам дейді. Мен бірден сұрақ қоя бастайды дейді, не әрекет істеу керек деп дейді. Ол әрекет ойлағым келмейді, сонымен жазбаймын дейді. Иә, жоқ, өткенде бір не бар, разборда отырмыз, жаңа интернет маркетинг курсында бір қарындасымыз, орамал таққан, хиджаб таққан кісі, не болды десем, осылай там сайт жасап жүрдім, 200 ба, 250 ба табамын деп ойлаған, таппай қалды. Не үшін десе, сайтқа заказдарым резко тоқтап қалды дейді. То есть, в смысле, резко тоқтап қалды. Білмеймін, заказ келеді, келмей қалды дейді. Оған қандай әрекет жасадың десем,
жасаған жоқ мен дейді. Оған дейін ең бірінші әрекет қайдан болды? Бірінші рет статусқа салып едім, сторисқа салып едім, келді. Содан кейін бүкіл клиенттер бір содан кейін келе берді. Е, резко тоқтап қалды дейді. Анау адамның басында вообще, келесі жолы тағы да бір сторисқа салу керек екен ғой деген идея жоқ келмейді де басында. Қанша идеал күн? Жалпы құрал ретінде, жа мақсатқа жеткізудің амалы ретінде жұмыс істейтініне қолданбалы амал екен деген ешқандай дау жоқ. Мәселе неде? Бірақ оның бағана сіз соны жасып бастаған кезде себеп-салдары байланысты анықтау, яғни логика пайда болды деген қиындау сияқты осы жерде. Жоқ, қараңыз, егер 3-4 рет өз жылына 4-ға қарай жазасың өзі. Идеалдың дәптер деген бар ғой. 4-ті жазып шықшы. Бастан аяқ істеп шық. Во-первых, ол жерде примерно мен айтайын, минимум 70% орындалады. Минимум автоматически орындалады, өйткені сен заттарында анау үйдегі айтатын андай бар ғой. Үйдегі перден жуылмай тұру себебі, потому что оған байланысқан әрекет жасалмаған, ойланбағансың да. Например, перден. Енді қараңыз, не айтасыз? Өміріміз үйде болашы. Егер сен үйдегі жасалып отырған әрекеттер жазып шыққанның өзі үйдегі 70% жұмысты орындалады, и оған ақша да керек жоқ, уақыт та керек жоқ, просто орындай тастауға болады да. Бірақ орындалды, орындалмай қалғаны бар, проблема жоқ. Келесі шайға жазасың ғой, үйтіп бір рет, екі рет, үш рет, төрт рет жасап шықшы. Көресің бар ғой, намного көп не қаласың, нәтиже аласың. Неге? Ми өсіп қалыптасады, қайтадан айтамын, афферентный синтез деген бар, ол үлкен тема. Кез келген әрекет әрекетсіздіктен жақсырақ қой. Бірақ дәл соны істегеннен олар жаңағы себеп-салдарға байланысты көре алады деген кішкене қиындау сияқты. Жоқ, әрине бәрі. Сіздер серьезно кетіп отырсыздар. Күшті серьезно кетіп отырсыздар. Жоқ, мысалы енді ол жақсы нәрсе ғой, мысалы. Иә, мен түсініп отырмын. Жазғаннан идеал күндік, мысалы менің бір 2018 жылы 10-шы, жоқ, 8-ші октябрьде жазған нем бар екен. Алғашқылардың бірі жазған. Иә. Несі анау, өткендегі недегі митасы жасап жүрген кезде идеал күн деп өзіміз біраз қолжетпеді өзі. Мынау нәрсе екен. Біздің онлайн курс, ол кезде сенді маркетинг болды. Онлайн курс номер 1-ші қазақша курс айналды. 3000 адам осы курстан өтті деп жазған екен. 3000 адам. Ең қызығы, 2018 жылдың 30-шы, жоқ, 20 аяқтадық, 2018 жылдың 25-ші шоудың алғаш курсын. 25-ші, 28-ші, 3000 адам ғой. Ровно 2 айдан кейін, 3 айдан кейін жаңағыдай орындалып тұр. Сенесіз бе? Оны қалай түсіндіресіздер, мысалы, сондай нәрселерді? Нақты цифр бойынша, несі бойынша, содан кейін сол курс жаңағы Шомба онлайнның несі номер 1 болды Қазақстанда онлайн курс. Айы қараңыз, менде Рон Хаббард, Рон Хаббард деген кісі бар. Бұл неден өзі сондай бір саентологиямен айналысады. И сол жігіттердің нелері бар. Біз қазір басқа тақырыпқа кіріп кетеміз. Білем, бір несі бар. Сол кісілердің мынадай темасы бар да, не үшін финансовый модель жазалу керек деген нәрсе ше. P&L деген отчет бар ғой. Отчет от убытках прибылях деді. Маған Артем соны айтатын, Қуаныш, мынандай, сенде хотя бы қағазда бір цифра продажа болмаса дейді, ол өмірінде болмайды сен дейді. Хотя бы қағазда болмаса дейді. Неге? Өйткені ол қағаз жазған кезде хоть какой-никакой не ғой. Бір арендер ғой, мақсат қой. Қараңыз, мысал үшін осы айда біздің болатын продажамыз минимум қағазда болмаса, ол өмірде болмайды. Неге? Өйткені айттым, мақсат бір қана функциясы бар депші. Ол арендер. Қуанышымыз осы жерде бір нәрсені қозғайшы. Барлықтарыңыз білесіздер, бізде планирование задач дейтін Қуанышымыздан бізге берген бір қосымша бір несі бар еді. Курсы бар еді. Біз соның бәрін өттік сол кезде. Мақсатты қою бойынша Smarter деген технологияны қолданғанбыз. Сол жерде мен де қазір оқып отырмын. Мына жерде жазған екен, в компании Шомбай Бизнес Скул на курс интернет-маркетолог 4.0 увеличить количество студентов с 200 до 500 до 5 октября. Сіздің кесіңізден екен ғой, орындалмай қалған мен октябрьдегі планым бар ғой. Жоқ, орындалды қойшы, мысалы орындалды ғой. Дұрыс қой. Қараңыз, жазған. 581 жоспар. Мен жоспар мында үлкен өтім бар ғой. Иә, қараңыз. Таптым әке. Маған кесіден екен ғой. Қараңыз, тұрыңыз, бір жас қойыппын еще. Мына жерде арман осы қойылу керек та сонда. С вовлечением до 40 часов в неделю деп жазып қойған. Сонда мынау енді Smarter дегенді бізде оқып отыр, барлығы сол интернетке жазып көрсе болады, қалай қою керек екен. Сонда біз бітеміз ғой. Пример айтып кетіңізші, ол абервиатура осы ғой жаңағы. Әр жоқ, өзі оқыса, лучше өзі оқысын. Нақты оқып беріңізші, оқып беріңізші. Пилоттан еметір оқып беріңізші. Айталам ғой. Нақты болу керек, өлшемді болу керек. Айтыңыз. То есть арманда өлшем болу керек қой. Бірақ қараңызшы, мәселе. Осы тауып алдым, мынаның кесірінен екен бар ғой. Мен октябрьде сіз қанша жыл, мен 500 қойдым, сонда қанша қойдың сіз? Одан көп қойғанмын, мынау сол осыдан астық қой біз, бірақ менген жетпей қалдық та. Тауып алдым, мынау бәке.
резюме. Сенің қалайтын затың болу үшін әрекет болу керек. Әрекет болу үшін сенің ойларың қағазға жазылу керек бір қадамдар ретінде. Мейлі қандай формада болсын, немен болсын, смартер болсын. Менеджментте aim setting бар да? Aim setting да, енді project management-тің ішінде aim setting ішінде жаңа техника бар ғой. Сол кезде мен қателеспесем, негізі 16 ма техника бар. Смартер соның біреуі ғана ғой. Конечно, конечно. Көп та. Немесе жаңа идеал күн бар. Бірақ түсіну керек зат, жазу керек, а? Міндетті түрде жазудан бастаңдаршы. Жоқ, мәке, бұл өте маңыз, бірақ желательно андай. Өзінің ережесі бар енді. Ережелері бар. Мысалы, smart, smarter, білмеймін, номер 1 деген кітапта жазылған, идеал күн, вообще разницы жоқ. Бірақ айтадым ғой, хотя бы өмірде пайда болмау үшін бір. Мен ойымда ғой, жазып басса, енді қалай жазамын деген сұрақ туады ғой деп айтқаным ғой. Жоқ, хоть как жаза берші. Минимум, білмеймін, там, smarter, максимум идеал күн. То есть, нәрсе түсіндің бе, қараңызшы, жаңа не деп болды. Мен бір күні айттым. Айта берейін, ладно. Марғұлан ағамен бірге кетіп бара жатырмыз. Кетіп барғанда үй мен басыма бір ойлам жоң сұрақ болды. Осындай бір эзотерикаға байланысты. Эзотерика жаңағыдай. Анықтама беру керек. Эзотерика деген не десе? Жоқ, андай бір басқа да бір күштердің бар екеніне ше. Сыртқы күштердің бар екеніне. Садақа, там басқа нәрсе болуына байланысты. Сосын барып қарасам, мен қарадым Марғұлан ағадан. Айтып айтқан бір қалың кітапты, сол темада қалың кітапты көріп қалдым да. Мен қатты таң қалдым анау. Ана жерде ше. Ну, в смысле деген сен, ол кісі инвестор, финанс тілде сөйлеседі. Сонда маған айтты да, қуаныш деді, бұл өмір мына кітаптан да қалың ғой дейді. То есть, как бы, мысалы, дін не үшін керек дейді, потому что дін өмірді толығырақ қарауға көмектеседі. Эзотерика дейді, то есть, бір жағынан қарасаң, соған да қызық қой дейді. То есть, басқа бір взгляд береді деген сияқты. Мынау біздің мақсатымызға жетуге тек қана біздің әрекетіміз ғана жетпейді да кейде. Кейде Құдайдың да бір беретін жаңа несі берекеті болады да. И сол үшін мен жаңағы қазір соңғы кезде істеген нәрсем, во-первых, мынау смарт, смартер болмаса идеал күн форматында мақсат жазылу керек, бұл шарт. Шарт бір форматта жазылу. Бұл міндетті түрде шарт. Бұл болмаса, білмеймін, Құдай енді бере береді, бірақ енді өзіңнің түскен әрекет жасау керек та. Екіншісі, мынау жол ашар деген нәрседі мен не қыламын да, жол ашу керек. Мысалы, міндетті түрде мен білмеймін, садақа береміз. Міндетті түрде құрбан шаламыз. Жаңағы сол сіздің әрекетіңізге кіреді, дұрыс па? Яғни бір нәрсені қойдыңыз. Әрекетке берекет беру үшін ше, сыйлық нәрселер ғой. То есть, ана әрекеттер хаоста болмау үшін, білмеймін, там барып, там тұзды сумен шомылу деген сияқты. Қара, мен маған не үшін істеймін? Потому что бұда себеп жоқ қой. Бұл қатты күш талап етпейді. Мысалы үшін барып, Перуға барып, бір қуып, жаңағы шамандармен жүруге мен келіспеймін. Бірақ үйімізде тұрған білмеймін. Мама айтады, балам абайлашы, осы сен выступать етіп келдің, бір көз тиіп қалмасың, тұз ішумен шомыла сал. Айтамын, окей, проблема жоқ. То есть бұл, во-первых, как бы не, денсаулыққа да пайдалы шығар. И маған мама айтады, жүрек тыныш болсын деп. Бірақ байқап жүрген нәрсем, садақа беру, құрбан шалу, болмаса бір ауыз ашар бере салу, там жол ашатын әрекеттерге, кәдімгі істеп жүрген нәрселерге. Мен кәдімгідей бір асосына кірсем еш, мен үшін мақсатқа жетудің өте маңызды рөл деп айтайыншы, үлкен болуы мүмкін. Қуанышымызда сосын армандар, адамдар. Армандарын прямой сұрауға ұялады. Мысалы, Мерек мырзаның да сөзі бар еді, ана аладан адамдар ақша сұрамайды деп ше. Жалпы көп зат сұрамаймыз ғой. Көп зат сұрамайды. Сонда біз өзіміз былай армандаймыз, бірақ сұрамаймыз ғой. Сұраймыз ба, сол вопрос. Шынымен сұрап көрсем, может, болатын шығар. Жоқ, мен қайтадан айтайын. Дінге қайшы емес, и желательно ақша талап етпейтін нәрсені бәрі істеу керек та. То есть, білмеймін, жаңағыдай Ясин сүресін қойып қою, болмаса Құранды басына істеп жату, білмеймін, там мен істемеймін ол нәрселерді, бірақ кейбір адамдар істейтін болатын болса, дінге қайшы емес па? И қатты күш пен уақытты, ақшаны талап етпей ма? Әрекетіңе берекет беретін мүмкіндік болатын болса, онда жаса да, білмеймін, онда проблема жоқ одан нәрсе. Главное, деп дінге неге қарсы болып кетпеу керек та болды. Мына жерде сіздің жаңағы сөзіңіз тағы да не қылады? Сіз айтасыз ғой? Айтайын десем, көп адамдардың мақсаттары осындай мақсаттары орындалуындағы осындай маңызды ингредиентті айтпайды да көп адамдар. Көп адамдар жаңа байқаймын ғой көп бәрі былай қой былай қой дейді да бірақ осындай фишкаларын айтпайды жаңа сосын су қой болып кете береді жаңағы өте құрғақ тұрдегі несі бойынша сонымен жоқ мәкең біледі ғой талай енді мықты адамдармен мәкеңді таныстырып мәкең өзі сөйлеседі қарай сол мәкең ана жерде ол точно то есть бәрі мынандай смартер жоқ иә точно жоқ адамдар бар да просто жаңағыдай өзінің бір какой то ішкі энергиясымен алып кеткен адамдар бар мысалы мен көбінесе байқаймын мынау орыс халқы ресейліктерді оқыған кезде осыларды үйретеді. Олар көбінесе инструментке көп сенеді да, мысалы. А біз кішкене мынау шығыс несі болғаннан кейін ба, көбінесе біз анау ғажайып жаққа, мысалы, көбінесе өзіміздің ішкі дүниемізге көп мән береміз, мысалы. Ұнай ма, ұнамай ма, мысалы. Яғни көбінесе жаңағыдай, одан әрі жаңа Қуаныш бір айтып отқандай, әртүрлі нәрселерді қолдану, мысалы, да, бір нәрсені қойдың ба, енді Алла жолын ашсын деп, әртүрлі жаңа құрбандық шалу, өзің секетін деп. Яғни ол нәрсе бар. И ол сенің өміріңді былай айтқан кезде
кем, ну, қараңғы қылмайды, керіш, ашады ғой сенің өмірің, дұрыс па? Онда тұрған несі бар мысалы? Одан мен сұрақтан, мен тек қана мынаны да жаса, мынаны да жаса, бізге егер нәрсе болса мысалы, а, иә, тек бір ғана жол емес қой бұл жерде. Анау, а бізде екі жол жасаудың арқасында мен ойлаймын, ешқандай несі жоқ ол жерде, ше, проблема жоқ. Мен маған ғылыми тұрғыдан түсіндіріп көрейінші осыны десең. Мынандай сияқты қарашы, мысалы батыстық бұл енді этнопедагогикадан батыстық осындай бір идеологияны қарайтын болсақ, көп затты жаңағы смарттар болсын, басқа болсын, техника арқылы жауапкершілікті түгел өзіне алып алуға тырысады да. Яғни олар нәтижеге жетсе де, нәтижеге жетсе де мен істедім оны дейді. Ол бөлек әңгіме. А бізде мынандай ғой, біз жаңағыдай бір сыртқы факторларға сенеміз, әрекет етпейміз емес, бірақ енді бір түрлі сыртқы күштер бар. Бұл неден сияқты біздің кішкентай кезімізде ертегілерден сияқты да. Өйткені біздің ертегілер мен олардың ертегілерін қарайтын болсаңыз, олардан дағы бүкіл саған керек заттың бәрі сенің бойыңда деген әңгімемен өсіреді оларды. А бізге мысалы білмеймін, там ертөстік болу үшін бізге алтын саға керек та. Өтір бірдеңке болу үшін саған сырттан бір тұмар келу керек, өтір бір қылыш келу түсу керек аспаннан. Өтір бір сырттан бір неге кейін бір зат әсер болу керек сияқты. Әрдайым айтатын нәрсем бар. Егер сіз мақсатыңызды орындалу үшін сигнал күтіп жүрсеңіз, бүгінгі эфир сол сигнал деп шығады. Сонымен жабылды. Кезгелген зат сигналға салады. Жауапкершілік енді сіздің ойыңызда деген сияқты. Жоқ, ана нәрсені айтып жүрсіз, мысалы бірінші ойда болу керек деген ше, потому что бұны да мен қолдандым ғой. Ойда болу керек тілде. Тегі бар ғой, әлі біреуде екен бәрі ше, ішінде кесін бәрі шығады. Айта алмайтын зат та. Иә, қараңыздар. Бұл өмірде деп айтпай қояйын, бірақ жалпы бір нәрсе өмірімізде бір нәрсе пайда болу үшін ол нәрсенің пайда болу талап ететін әрекеттер болу керек. То есть кофе алдында болу үшін кофені бір әкеп қою керек, мына сол кезде пайда болады. То есть әрекет керек та. Бұл әрекет болу үшін, әрекет болу үшін бізде үш түрлі этап өтеді. Бірінші этап бұл біздің аузымызда, сөзімізде. Екіншісі біздің ойымызда, үшіншісі біздің немізде, әрекетімізде. То есть әрекетімізде болу керек. Енді әдетте бізде екі жерде бір баланс болып отырады. Үшеуі бірге, үшеуінің орындалуында әртүрлі деңгейде болады. Например, кейбір адамдардың ойында жоқ тупо жасай берсе, ол өз деңгейінде нәтиже алады. Кейбір адамдар ойлап жүре берсе, өз деңгейінде алады. Кейбір адамдар айта берсе де өз деңгейінде алады. Бірақ осы үшеуін синхронизировать ету керек, негізі ше? Байланыстыру керек бір-бірінше. Үйлесім, гармония. Қалабар не жаңағы калибровка жасау керек. Қиындата беремін бірге. Осы үшеуін бірге байланыстыру керек. Үйлесімді болу үшін ше. Например, бір нәрсе қалайсыз, например, бизнес ашқыңыз келеді, разница жоқ, проблема жоқ. Ол ойыңызда болса, оны онда сөзде ету керек. Например, бизнес ашу деген ағыл арман ғой, ә? Білмеймін ғой, разница жоқ. Қалай? Формулировкасын өзіне қарайтын болсақ та. Қалау, арман, мақсат. Мақсат емес қой деймін, да? Жоқ, егер конкретно не істеу керек болса, неге мақсат болса, нишасы болса да. Барамын, мысалы, ертең мен интернет маркетинг курсына барамын, сол жерден үйренемін, мысалы, осы жерден арқан алған білім арқылы. Элементар интернет маркетинг курсына түсу, например, айтайық. Көп адам мен сізді интернет маркетинг оқысында арманым дейді. Хорошо. Бұл арман болу үшін, а, ойда бар, ойында бар. Айтылу керек та, ауызда жүру керек. Мысалы, мама ісім сөйлескен кезде, мама, мен интернет маркетингті оқығым келеді, болмаса әйелім кісі болатын болса, жолдасында, мен интернет маркетингті оқығым керек деген сияқты. Достарыңа. Достарыңа, то есть, тілде болу керек міндетті түрде. Үшінші қой бір әрекеттер жасау керек, білмеймін там. Заявка беріп көр, бірнәрсе жасап көр. Сонда ғана сен интернет маркетинг оқуың сенің өміріңде болады да. И бұған тура сөйтіп неге келеді? Интернет маркетинг курсынан түстің деп айталық сенің. Бір негативный факт қосайын ба осы жерде? Қараңыз, мысалы, бірінші ойында, жаңағы тіліңде, жаңағы әрекетіңде болуының өзінің бір қадамдары бар ғой. Мысалы, тіліңде болса ойыңа түседі. Ойында болса әрекетіңде болады деген бір андай не ғой, бір логика ғой. Үміт. Бірақ мынандай да, егер адамның психикасында ақау болатын болса, бұл жүрмей қалады да, тоқ жүрмей қалады. Міндетті түрде сол үшін біз танитын мықты психолог бар, білесіздер. Егер сізге жақсы психолог керек болса, маған жазыңыздар. Мен ол кісінің телефонын беремін. Тағы бір нәрсе, зерттеумен бөлісемін. Не деген психолог екен ол деймін. Үш бағдарламадан бері сол психолог бір құпия психолог. Спонсор, спонсор, спонсор. Бағдарламаны спонсор деген. Бағдарламаны спонсор. Жоқ, есіңіз өте дұрыс айтасыз. Жалпы негізі мен байқауым бойынша плюс-минус 70% адамдарда негізі бұл травма дейді ғой. Травма бәрінде бар. Бірақ бұл 70% адамдардың травмалары өмірінде критичный емес, жаңа сияқты ғой, бір біздің денемізде де бір тыртық бір нәрсе бар ғой. Ол қатты өміріміздің неғып айтты. Иә, ол бір жай ғана медитациямен, жай ғана бір психологқа бір екі рет барғанмен, болмаса бір физикалық жаттығулармен емделіп шешіліп кететін әңгіме, негізі әңгімемен ақ шешіліп кететін әңгіме. Иә, қалған үлкен травмалар бар адамдарға айтып қосылайыншы, ана 2020 жылғы жобалардың бір жаңағы вертексте мынандай сұрақ болды ғой, психолог енді бізде көп адам бүйтіп ойлайды, психолог маған керек емес деп ше. Бізде болған жоқ, есімде жоқ. Жақсы, жақсы. Қандай жоба тұр ғой? Проехали. Біраз мынандай сұрақ болды да, психолог керек па, керек емес па? Өйткені адамдар да сол сұрақ болды ғой. Вертексті бір жарым ай істеу барысында біз нені түсіндік қой, психолог керек, керек емес па деген сұрақ емес екен да мәселе. Мәселе психолог қаншалықты керек деген сұрақ екен да, жаңағы сіз айтқандай ше. Біреуге жаңағы бір сессия керек болуы мүмкін, біреуге үш сессия. Но факт что бәріне керек та. Мәке, рұқсат болса келесі тақырыпты осы психологқа арнап шығарсам бар ғой. Потому что бар ғой, тақырып ауқымды.
жалпы состояниеге келеді ғой. Жалпы жаңа айтасаңшы, қараңыз, ой, сөз, ой, әрекет үшеуі бірге болмауы мүмкін. То есть міндетті түрде ауыздан сөзде пайда болып, ойда пайда болып деген жоқ. Көбінесе негізі байқаймын, көп адамдардың ойында болады да, ол никак оформляться етілмеген. Айтуға ұялады соны. Иә, айтуға ұялады. Либо мысалы айтуым жазу екен бір сөз біздің ойымыз қазір неміздеші. Үшіншісі какой-то әрекеттер. Осы қайтам айтам, осы формула железе бетін жұмыс істейді. Немесе 100% біз айтамыз ғой, елдер, елдер бізден жоқ, мақсатын айтпа, планыңды айтпа дейді, бұған не дейсіз? А бұл терең әңгіме, бұл жерде мен бұны бұл хадисті мен оқып басым түсінбей қалғам. Кейін түсіндім да, негізі мынандай екен. Неге олай? Өйткені егер де сен әрине тапсырушылар болады, мені жақсы түсіндіріп береді, бірақ мен өзімнің пайымдауым бойынша, егер де сен айтқан ойың, мақсатың выпендрёж себе көрінетін болса, анау адамның нервісін ауыртатын болса, басқа адамдардың ішінде айтатын нәрсеңші, анау адамның ішінде тілінде болмаса да ойында саған деген негатив пайда болады. Саған дегенші, сен анау сөзінде айтпайды, мысалы үшін қараңыз, Макгрегор мен Хабибтің екеуінің төбелескен кезде бәріміз почти Макгрегордың ұтылғанын қалаған шығармыз іштей. Мынада көрермендердің көбісі бәрі. Бірақ ол қалағандардың 90% стопуда ол жазған жоқ, не комментарий, не пост, не сторис айтқан жоқ ол. Бірақ отырып қалған кезде бәрі шықты, сөйтіп олардың бәрі шығып кетті да. То есть анау сол керек еді саған деп. Иә, анау провал болғанға дейін үндемеді 90%, бірақ ішінде анау ниет бар еді да, бір энергетика. Адамға бірақ бұл жерде кім ұтылады? Анау сол эмоциясы болған адам. Негізі анау планды айтпа деген нәрсе қызғандырма дегенде болып қалуы мүмкін. Білесің ше, мынандай бар екен, Курт Левиннің зерттеуінде ше, осыған қатысты не дейді? Social reality дейді да. Сен бір мақсатыңмен бөліссең, мен мынаны істейін деп жатырмын деп, ол әлеуметтік шындық сияқты болады. Сенің миың оны бағана сіз айтып отқандай жеткендей сезім қояды да. Сәйкесінше оны орындауға бағана қадамдарды анықтауға күш бөлмейді. Сол үшін бөліспеуге болмайды да. Енді бұл ана Дерек Сиверстің несіне лекцияларында айтылады ғой. Сіз мақсатпен айтпайсыз, көбінесе жаңағы нысаналарыңызбен бөліссеңіз болады, немесе жеткен нәтижелеріңізбен да. Анау көбінесе мысалы бүкіл бизнеске қатысты кітаптардың көбісінде не туралы жазады ғой, кез келген кәсіпкер болашақта болатын жобасын бірінші ойында ойлайды да. Мысалы ше, ешқайсымыз білген жоқпыз ғой, мысалы Шомбай бизнес қол осындай болады, мысалы Шомбай онлайн жүрісі мынандай болады. Просто бастап бір ой болды, сол ойды осы әлемге болады, материалдық әлемге алып келдік мысалы да, жүзеге асыру бойынша. Бірақ ол ең бірінші ойда пайда болды ғой. Yeah. Ал ешқай жері болған жоқ, бұл әлемде бұл компания болған жоқ, бұл не тура мына ғимаратта бұл болған жоқ мысалы да. Дәл сол сияқты, яғни ең бірінші сенің ойыңдағы нәрсені соны мына өмірге алып келу үшін сен бірінші ойланасың, жазасың, әрекетін жасайсың да мысалы ше. Ана айту дегенде мен уточнение берейін, айту міндетті түрде айту емес та, сөзде пайда болу деген. Міндетті түрде, бірақ жазылып оқып бересің де болады да, проблема жоқ өз өзіңе. То есть бірақ ол формироваться етіл көрді, вестибулярный аппарат деймін, дейді оны. Адам айтқан кезде ол басқаша қабылданады да, ой жазған кезде де міндетті түрде. Иә, түсінді деп ойлаймын, түсіндір алдыңыз. Енді ал мысалы енді біреулер айталық, аффирмация деген нәрселер бар. Оған қалай қарайсыздар мысалы? Армандар картасы деген нәрсе бар мысалы. Иә, мен есіме түсіп отыр, біз 11-ші класта ент тапсырған кезде біздің комнатада бір парақша тұратын, осы универге түсем, мынандай-мынандай болады. Мен міндеті болатын ол. Жоқ, маған қайтадан айтайын, бұл жаңағы жолашардың ішіне кіретін нәрселер ғой. Жаңағы ақша, егер тегін ақша кетпейтіндей, қатты кетпейтіндей шығында, бұл неге? Өйткені оған манипуляцияға тұқымаға әсер етеді да. Мысалы үшін кейбір адамдар бар, там $2000 беретін болсаң, мен саған там нумерология бойынша, тарау бойынша оны ашып беремін. Жоқ, бұл әдетте онша емес, жақсылыққа апармайды аяқ жағы. Болмаса пируға барып там бір нәрселер обрядтан өтесің деген сияқты. Менің немде түсінігім нәрсе мынау, егер де дін қарсы емес қой оған, иә, и көп ақша кетпейтін болса оған ше, шығын кетпейтін болса, не үшін шығын деген сөз, значит әрекет жасау оңай деген мағына білдіреді. Онда жасай беруге болады. Например, армандар картасын мен жасайтын едім, бірақ сол енді ол бастапқы деңгейде қатты жұмыс істейді, кейін ол онсыз да. Бірақ мынандай мәселе бар да, қараш, мысалы мен қазір мысалы бір қалаулы бір затым бар, мен оған жете алмай жатырмын. Жете алмауымның бірден бір себебі, бағана сіз айтқандай, тәжірибе мен білімнің жетіспеуі, немесе ойыңызда пайда болмауы. Иә, иә, енді әйтеуір үшеуін біреу. Енді бірақ тәжірибе мен білім жетіспесе, мен бағана жолашарлардың қайсысы жақсы жаман екендігін де ажырата алмаймын ғой. Жоқ, енді ол очевидный нәрсе бар ғой, білмеймін жаңағы. О, қараңыз, ол сізге, аға, сіз өтіп алған ең артқа қарап, мына жерде шұңқыр бар деген, ол очевидный зат та. Ал өтпеген адамға анау қараңғы ғой әлі, білмейді ғой қай жерде шұңқыр. Жоқ, садақа бер, железе бетон жұмыс істейді. Мүмкіндігің болатын болса, білмеймін, мен Руми ашқан кезде, любой ресторан ашқан кезде жаңағы аксиомалық бір нелер берсеңіз. Иә, әрекетті жаңағы, білмеймін, садақа бер міндетті түрде, одан кейін барып жаңағы нені атын еді, құрбан шал. Құрман шалу бизнесін жүріп өтуге гарантия бермейді. Менде ашқан 10 ресторанның екеуі жүрмей қалды. Так что мен бұл не факт. Бірақ ол мен жасаймын ол әрекеттерді. Құдайдың айтуы алдында жаңа тілеп. Екінші, үшінші әрекеттер жаңағы үлкені баса алу. Вообще проблема жоқ. Барып мен кейін байқап жүрмін, мен аз алатын болып тұрсың, бас айтмау да бас деп адамдар бата беріп жүр. Ешқандай әрекет жоқ қой, батасын беріп жүреді. Үшіншісі отырып білмеймін, құдай тамақ беру.
вообще керемет нәрселердің бірі. Мен соңғы кезде жасап жүрген нәрсем құрбаннан бөлек тағы да андай бір андай материальный не то, жаңа қарақұлар жасап садақа беру. То есть в основном бүкіл әңгімен бір сыртқа әлемге жақсылық жасау ғой, басқа ешкім. Бірақ бұл жалғыз әрекет болмау керек қой. Жоқ, бұл соус, байдап айташ, қазір байтыңш. Соус әдемі, әдемі. Иә. Ана тұздық, жаңа 5 минутқа істеп отырмыз, қамыры бар, анау бар, бірақ бетінде тұздығы бар, дәм береді ғой, анаш. Бұл жерде мен ойымша кішкене адам осторожный болу керек сияқты да. Егер де бұл нәрсенің ниетіне байланысты да, егер де сен бір эго мен типа мен нан бердім, енді бір результатын күтетін болсаң, болмайтын сияқты да. Сондықтан бір шын ниетімен жасайтын болса адамдар, мен бердім деп сияқты. Шын ниет деген андай әдемі сөз болғанмен ол. Жоқ, былай ғой, мысалы мен көп байқаймын да осы садақа беру мақсатында не жаңағындай жақсылық жасау барысында көп жетістікке жеткен адамдарда эго бар да. Сол эгоны емес, бір шынымен бір өзінің ниетін түзеп алып берсе. Өте жақсы нәрсе айтып отыр. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, мақсатқа жоқ, мақсатқа лингвистический не жұмыс істейтін адамдар байқайды десеңші. Жоқ, ана нені негізі мақсатқа жетпей қалғанын тағы да бір кайфы бар. Ол сен сабақ аласың. Сен сабақ аласың. Және өз өзіңе жұмыс жасайсың келесі жолда. Жоқ, маған қараңыз. Жетістікке жету деген сөз мақсатына жету ғой. Жету деген сөз тұрғанда. Түбір жету. Мақсатқа жеткен адам, жаңа Құлан мырза айтқандай, дисциплина бұл адам өзі егоға және де жұлдыз өзінің деңгейінде. Бәрі бәрі жұмыс өз деңгейінде менмендікке бару ықтималы өте жоғары. Өте жоғары. 90% адам менмендікке салынады. Сондықтан мақсатқа жеткен кезде адам действительно осторожный болу керек. Өте жеткен кезде өте абай болу керек. Мен осы уақытқа кешеде мысал айттым ғой. Қазақстанда бізде әлемде бокс әлемінде бір анализ жасалды. Бірде бір адам ұтылып қалды, бокстар үш ұтылған. Кәсіби бокс. Кәсіби бокста қайтадан ұтқан адам вообще жоқ енді, нормальный карьерасын жалғастырған. Бар арасында, бірақ карьерасы нормальный болып кеткен адам. Бұл не? Қалай әлемде ма или бұл? Біздің Қазақстан, қазақтардың арасында, Қазақстаннан шыққан әлемдік деңгейдегі боксерлерді егер бір рет ұтылып қалған болса, ол соңғы ұтылысы болады, оның адамы ше. Бұл не үшін айтып отырмын? Бізде осы болмай қалады ғой бір нәрсе. Болмай қалған негізі десе, сабақ сол кезде болады да, қателескен кезде болады сабақ. Мынау қалай екен деп. А бізде в основном бәрі жетістікке нацеленный болғаннан кейін, тек қана жетсең ғана красавчиксің, жетпесең красавчик емессің десе болғаннан кейін, анау жетістік жетпеу бір сорлы болып көрінеді да, негізі ол ең кайфы сол да. Во-первых, ол жерде саған біріншіден өзіңе не үшін болмай, әресінде тағы да бір несі бар, побочный эффекті бар, өзіңді сорлы сезінді. Но, бірақ әдетте егер дұрыстап ойланатын болатын болса, жетістікке жетпей қалған кезде болмай қалатын болса, так қай жерде қате жасадым деп анализ жасауға мүмкіндік береді. Екіншісі, өзінің сорлылығын сезінуге мүмкіндік, жақсы жағынан, жаман жағынан емес. Там білейін, там көмек керек екен ғой деп білім аласың, там үйренесің, басқа нәрсе болады. Үшіншісі, одан кейін барып дисциплина бұл ана қайтадан тұрып өзіңе ана бір қайта сенім ұялату дейді ғой, сол мақсат болады. А жетістікке жеткен кезде бір кішкентай 5-10 минуттық сенің бір эйфория сәтті саласың да, бірақ алатын нәрсесі көп та, опасен көп, жаңағыдай өзінше болып кетуің, там бір нәрсе болып кету ең проблема. И еще ең мелочьтарға мән бермей кетуің, білемдеуің, еще тек қана мен деп кіресің ғой. Жоқ, бізде андай ғой, болып кетсе мен красавчикпін, болмай қалса құдай кінәлі. То есть наоборот, болып кетсе құдайға шүкір, осы бәріне значит мен болмай қалса мен кінәлі, мен не істесем болады деген. Дәретсіз келдің ба деп. Андай болды, дұрыс еді. Мен бір күні бір вебинар жасадым, әкей болмай қалып тұр ғой мынаша вебинар. Ештеңке болмайды, то есть бүкіл нәрсе қарсы, микрофон істемей қалды, ана болмай қалды, мынау болмай қалды. И бірақ біз әрекетімізді жасадық, әке шынымен де қараңыз, 621 слайд жасадық, 4 күн бойы дайындалдық, там алдында кішігірім прогондар болды, бәрін дайындап қойдық та, бірақ сол күні телевизор істемей қалды, камераның батарейкасы өшіп қалды, су істемей қалды, связь болмай қалды, там оказывается бір екі слайдқа қате кетіп қалған екен. Вообще не анау біздің жасаған әрекетімізге эквивалентін нәтиже алған жоқ. Мен мастер ем жоқ, ұрысып қалдық та, шыққан айтамын ғой, так жігіттер все успокоились, так былай істейміз, чек лист мынау деймін. Біріншісі, бәріміз ғұсыл аламыз. Екіншісі, бәріміз садақа береміз. Арасында ең главный адам бар, сен тройной садақа бер деймін ғой. Одан кейін барып бәріміз сол күні добрып не келек жағын. Қараңыз ма, келесі күні тура сол состав, тура сол сценарий, тура сол вебинар. Садақа берілген. Садақа берілген, действительно жүрді да солшы. То есть как бы енді мұны қалай түсіндіресің, түсіндіре алмайсың, не үшін деген сөз? Проблема бұл жерде ана әрине жоғашаға бар, бірақ карго эффект болып кетпесінші бұл. Жоқ, түсініп отырмын ғой, жоқ, айтқым келетін нәрсе мынау да. Болмай қалғанның арқасында, бірақ мен әрине одан бөлек те көп ғұсыл қиынып алған, садақасын беріп алған, ешқандай лид жоқ. Себерсің не бар оның? Жоқ, сондықтан маған ақын келеді да. Жоқ, маған ақын келеді да. Сондықтан біздің өміріміздегі болмай қалған жетістіктер, жетпей қалған жетістіктеріміз
жеткен жетістігіне қарағанда әлде қайда бізге жақсырақ негізші. Негіз бе, есту қиын, түсіну қиын. Мен бір нәрсе айтайын, қараңыз. 2019 декабрінен 2020 декабріне дейін біз 12 жоба бастаппыз. 12 жоба. Атын айтып уақыт алмаймын ба, мен қиын ба? Қанша зат, қанша зат атпады? 12 жобаның төртеуі ғана атқан, 8 атпаған. Бірақ анау төртеуі ең сорақсы, соңында атқандарда, то есть мынау 8 атпағанның атқанда, төртеуі ше, оны әдейі пост жазамын кейінші. Идея мынандай ма, қараңыз, мақсатқа жету үшін бір мақсатқа жетпеу керек болып тұр ғой сонда басында. Жоқ, мақсатқа жетпеу де норма да. То есть мақсатқа жетпеу, мақсатқа жетпеу, мақсатқа жетудің бір бөлшегі ғой. Бір бөлшегі, иә. Ол окей. Қараңызшы, мынандай мысал бергім келді. Мен қараңыз, қазір мынау кісі көріп отыр. Сіз қазір YouTube-та тек қана біздің ғана видео көрген жоқсыз. Қарап қойыңыз, неңіз историямызды қараңызшы. Қазір бастаған қанша видеоңызды до конца апардыңыз? 10 видеоны қанша оның соңына апардыңыз? То есть, мынау YouTube-та ашқан видеоңыз сізге ұнамай қалуы норма. Бастаған кітабыңды аяқ до конца апармауы норма. Бастаған сериалын до конца апармауы норма. Бізде бәрі норма деп. Әр танысқан қызың саған үйленуге келіспеуі норма. То есть, 10 қызбен таныстың, там біреу ұнайды. Мысалы, 10 еркекпен таныстың, біреу ұнайды. 10 фильмді бастадың, тек қана біреу ұнайды. То есть, біздің бұл өмірде бір нәрсенің болмай қалуы норма да. Сондықтан да мен ойлаймын, мақсатқа жетпей қалу бұл окей. Еще бұның көп пайдасы бар, неге түсінген адамға. Ең бірінші очередь мен ойлаймын, егер руханиятпен істейтін болсаң, анау шүкіршілік қылуға, өзіңе тәубаңа келгенге мықты нәрсе. Ал мақсатқа жеткен кезде наоборот та кейбір, мен ең қорқатын нәрсем мақсатына жетіп қасында ұстап қалатын адамдар болмаса бар ғой. Вот өте апасын анау бар, не басқарып төбеден шығады ғой, ана жел қатты тұрып атасы өріш, ұшып қалып кетеді. Сол үшін ғой бізде екі дүркін әлем чемпионы жоқ. Мен түсінікті, бірақ тақырыптан эзотериканы физиология бір көрсек қалай болады? Жоқ, біз көбінесе мынандай нәрсе бар да, Ескендір мырза бағана бері айтып отырған, маған бүгінгі тақырып ұнап отыр. Не үшін? Себебі көбінесе айтылатын, енді жаңағы эмоция деп қалжыңдап отырмыз, мысалышы, мына жаққа жаңа орыстардың несіне қарасаң, ол жақта эмоция жоқ. Таза смарттар арқылы жаса, жаңағы мынандай арқылы жаса, жаңағы Франктің Рузвельттің программасы арқылы жаса деген сияқты. Біз проблема ол бойынша жаса. Бірақ біз өзіміздің мына қазақи ерекшелігімізге сәйкес қосатындарымыз бар да, мысалышы. Осы жағы да бар. Себебі бәрі егер бір ғана модель, бір ғана формула жұмыс жасайтын болса, бәрі бай болатын еді, бәрі бақытты болатын еді, мысалы да. Онда ол жылы. Сондықтан бұл жердегі нәрсе не істеу керек? Біз қолымыздан келген бәрін жасайық, иә? Ойымыздан. Мысалы, мен қазір мынада болған. Менен үлкен, жетістікке жеткен адам бір нәрсе жасап, әрекет жасап, ол уже жетістікке жетіп атса, сол соған көмектесіп отса, мен миымды қоспаймын. Қайталайсыз. Қайталаймын болды. Не үшін мен миымды қосуым керек, егер ол жоған жетіп көмектесіп отса? Менің жұмысым болды. Ол ғана бір себептерін бір. Қайсы ататын біз білмейміз ғой бұл жерде ше. Қай әрекетіміз бізге нәтиже беретін. Не істеуіміз керек? Бәрін істеп көре бер. Егер бағана Қуаныш мырза айтқандай, саған ол зиян тимесе, дін жағынан қарсы келмесе, және ол сенен көп шығын талап етпейтін болса, критерий алып, содан сүйеп өткір ұра беру керек. Иә, иә. Қараш, мысалы, осы жерде интернет-маркетинг курсында оқыған кісілерді андай болды. Мен нишан белгісіз, мен әлі мақсат майқын емес деп. Ол жерде ол қатты уайымдамай, жай ғана әрекет ете берсе болады. Айтқанды, бізде проблема нақтында ескенаға көбінесе ше. Мысалы үшін, ұстазға, мынандай, мынау бір абсурд қой өмірде ше, қараңыз. Келіп, мысалы үшін, Starbucks-қа сен кофе заказ бердің, и сен айтпайсың, ота қандай аборды өмесіне болатсың, мына стақан егіп жудың ба деп айтпайсың, сен заказ бердің, кофеңді алып, ішесің. То есть, бүкіл кайф Starbucks-қа баруының мақсаты, сен мына жасалу процесіне араласпауда ғой негізі. И болмаса барып, неге барып, бір хирург аппендицит операция істеп отырсаң, так скальпеліңіз қай марка еді, антисептигіңіздің ішінде хлорка қандай, последний раз қашан аяғы обработка болды деп айтпайсың ғой сен. Барасың, ол саған операция жасайды, сен нормально болып жазылып кетесің. То есть, пікір қоспау. Иә, пікір қоспайсың да сен барып, болмаса бір повар заказ беріп, бүйтіп істе деп айтпайсың ғой, тамақ ішесің кетесің. Одан болмаса кетіп қаласың. Сол сияқты, мынау үйрену барысында біздегі парадокс мынандай да, өзімнің басындағы проблемасын қалай шешу керек екенін заказ беріп келеді да, например, бір курсқа келеді, тоже интернет-маркетингке. Сен осы уақытқа дейін айтылған адамдар кімдер? Просто айтқан істегендер, вообще пікір қоспағандар. Ал бізде проблема қайта пайда болады, походу пісі, так, менің ойымша мынандай болмау керек, менің ойымша мынандай, менің ойымша жұмыс слишком көп, жұмыс аз. Мақсатқа жету призмасымен қарайтын болсақ та, мақсатың пайда болу үшін жалпы, сен бағанағы әрекеттерді істей бер, жалып, жаза бер, әрекет ете бер, жаңағы ойыңа сал деген сияқты. Мен соңғы кезде жаңағы, не дейді ғой, мен айтайын, Марон ағамен бірге кездесіп, отқан кезде Марон ағама не берген, метафора берген, сол метафора маған қатты өтіп кеткен. Былай отырып та, типа, аға енді келесі жолы мен мақсатым Құдай бұйырды, осы бір $10,000 там наличка жинау деп, наличка дегенде капитал жасау деп айтып отырмын да. Үйтті қуана айтып тұрды, Қуаныш, сколько ты сейчас, осыншама. Ладно, смотри, как бы у меня же был миллиард, да.
знаешь, это примерно орман сияқты дейді да. Марғанға кетіп орысша айтқанда қазақша қосып сөйледі ғой. Ол примерно орман сияқты дейді. Мен орманға уже 5 рет барып келгем дейді да. Осы барып келгем. И жолды білемін. Сен просто келдің ба? Мен екіміз кездестік жол орманның бетіне. Сен ана бетіне барғың келеді. Жаңа сен 10 миллион, жаңа 100 миллион деген долларын сияқты, мынау бергім келеді. Сен кел, айтқан істе ана жаққа барасың болды дейді да. Мен сен жол көрсетемін дейді да, болды. То есть как бы, Шеде бізде сұрақ тұрды ғой, қалай деп ше, мен өзім білемін, мен оқығам. Я жок, я. Мен кітабым бойынша ана жерде мен компасым былай көрсеткен. Редалё былай деп айтып еді ғой деп. Жок, қараңша, неде былай айтылады да, кеше бір хадис сөз салдым ғой, өзінің ілмүл хал дейді ғой жаңағы. Сол жасайтын әрекетіңе байланысты білім алу оказывается исламда парыз екен да. Ал енді әр нәрсенің жаңағы, ал бірақ білім алу парыз болатын болса, білім Құранда айтады, білгендер мен білмейтіндер бірдей ма дейді да. Бұлай қарап отырсаң, білу бір как бы маңызды екен білеміз де, бірақ білу неге көп адам білмейді онда? Өйткені білім мен білу мен білмеудің ортасында үлкен тұрған бір не бар, үлкен бір тұрған окоп бар дейші, үлкен бір не бар, құз бар деп айтсақ болады. Бұның аты эго деп аталады да. Эго деп аталады, иә. Вот мен білімнің жауын бірақ нәрсе деп көрдім, жалқаулық емес, басқа емес. Бүгін бір жігіт жазыпты жаңағы не алдыңғы төрте түгел болмасын, алдыңғы несін көргеннен кейінші, қуаныш аға, қуаныш аға дейді. Ана қарызға оған ғой қадалған ғой дейді. Мен дейді 2017 жылы 18 жылы сізге келіп ақылдассам болатын еді ғой дейді да. Ана жігіттің түр таныс, әй жаңағы эго ғой дейді да. То есть ананың сұрамауына, білмеуіндегі бар кедергісі эго. Мен осы жерде білемін, талай жігіттерді білемін, менің жақын араласқан жігіттер бар. Біздің беретін курсымыз оған қатты пайдалы болады дейді да. Келмейді, бір ғана себебі бар, просто эгода, мәселе ақшада да емес. Сондықтан жаңағы пікір қоспау деген қайыр туындайды. Просто айтқанды істей беру бұл блин көп проблеманы шешеді. Ал нағыз істемейміз, потому что эго бар, мен білемін, мен білемін деп, өте опасны нәрсе. Сондықтан да бір адамға мәке жаңа жақсы айтты, мақсатқа жетудің железо бетон жолын айтайын ба, төте жолын айтайын ба, айтайын ба, қолымыз айтпай қояйын ба? Мен де айтқым келіп тұр, бірақ енді айтыңыз. Айтыңыз, көрейік ал. Жоқ, енді осыдан 2 жыл бұрын сізге қарсы шыққаным бар. Қуаныш мырза, не істеп жүр, мынау берген техникаларым что-то, ну фигня дегенде, иә, болмай жатыр енді. Береді бір заттар, мынаны істе дейді. Енді мен күмән ұстай беремін да. Содан кейін бір күн айтты маған, маған кәдімгі жестко айтты да, енді сен құлан лучше пікір қоспай істе деді. Содан кейін мен былай ойландым да, қазір мен пікір қоссам оның зияны маған ғана тиеді да. Өйткені Қуаныш мырза өзінің өмірімен өмір сүре береді, тапқан ақшасын таба береді. Бірақ қазір мен пікір қоссам, мен қарлайын деп тұрмын да. Өйткені иә, мен қазір Қуаныш мырзамен отношениямды түземін. Қуаныш мырза ары қарай маған либо сабақ бермейді, маған уже ақылын айтпайды. Мен сол кезде ойландым, мен қазір пікір қоссам, мен зияны маған ғана бар. Сондықтан мен қазір андай бір мұғалімге немесе менторға барған кезде, сіз пікір қоссаңыз, оның зияны тек қана сізге тиеді. А пікір қоспасаңыз, бұл жерде сіз просто айтқанды қайталайсыз, оның несі сізге тиеді? Пайдасын бәрі көресіз. Пайдасын бәрі көресіз. Қысқаша жол қандай айтатыныңыз? Айтса да, пример, мақсатқа жетудің қысқа жолы деп қалай айтатыныңыз? Сіздің формаңыз қандай? Қысқаша жол. Мен ментор деп ойлаймын. Өткенде біз капитал деген клуб бар ғой, 2016 жылы құрылған, өздеріңіз легендарный, әлі 4 жылдан бері келе жатқан. Сол жерде жігіттерге жаңағы 4 жылдығымызды атап өтіп жатырмыз. Сөйтіп сол жерде жаңағы айтып жатырмын, 4 жылда не оқыдық, не әсер етті. Ең қатты әсер еткен, әрқайсымыз әркім айтып отыр, айттым, жігіттермен бір нәрсе түсіндім деймін да. Бір нәрсе, бір өзіңнен мықты братан табасың, сөйтесің, соның айтқанын полностью істейсің, болды, вообще күмәнданбайсың. Осы жерде ғана қарасам, ана жердегі отырған көп жігіттеріміздің біразы бір адамдармен жұмыс жасаған, өзінен мықты жаңа ментор тапқан, не істеген, бірақ біраз уақыттан кейін кетіп қалған, анамен келіспей қалған, дәл сондай да. Мысалы ұзақ істемеген, иә, ұзақ істемеген. А бізде көбісі дамығым келеді дейді, өскім келеді, мені бағыттайтын адам болса дейді. Мысалы мақсатымды айқындап беретін, немді айқын, бірақ ананың айтқаны келіп кішкене қинала бастаса, анаған өмірінің өзінің көзқарасын сәйкес болмаса, қашып кете бастайды. Мысалы қиналғысы келмейді. Дәл осы нәрсе біздің өмірімізді көп жағдайда, мына дамуымызға кері әсерлеп отырады. Сен келдің ба, сенен үлкен кісіге уже не істедің ба, анау ұстазға күмәнданған шәкірт білім ала алмайды дейді. Менторыңа күмәнданның ба, егер сен ол сенен мықты адам бола тұра, онда оған бармай ақ қойшы, болды. Проблема ода емес, оның өмірі жаңа құлан бар айтқанда өзгермейді. Ол кісі ары қарай байи береді, болды. Мәселе сенде, сен қазір ана балшықта батып жатқан, өлейін деп жатқан, мысалы да, былай айтқан кезде кедейлікте жүрген, сондықтан не істеу керек саған? Ойынды қоспашы, болды. Мысалышы сіздікі ментор, сіздікі жаңағы ментордың бойлы ана родной түрі аға, иә, братан. Бәрінікі ментор сияқты. Осыған басқа қырынан кіріп көрейікші. Мысалы қараңызшы, бізде бағана статистикада сияқты мақсат қойып жете алмай қалуымыздың себептерінің бірі фокустың шашылып кетуі ғой. Немесе жаңағыдай сіз айтып отқандай, ментормен жұмыс істеген кезде де ол ментордың бізге әсер ете алмауы бағана фокустан шайылады да. Яғни ұзақ жұмыс істей алмаймыз. Мынандай зерттеу бар екен да, неге фокус кетіп қала береді? Фокус болу үшін біз, яғни бір затқа зейін қойып ұзақ уақыт отыра алу үшін бейде екі зат керек екен да.
біріншісі не дейді, амигдала дейді негізі ағылшын тілінде, бірақ қандай ғой, қазақ тілінде бадамша дене дейді ма, сондай ол көбінесе сезімге, эмоцияға жауап беретін дене. Екіншісі ол анау алдыңғы самай бөлігі, бұл проблема шешуге, шешім қабылдауға әсер ететін зат. Осы екеуі тиісті деңгейде болған кезде ғана адамда фокус жасау қабілеті болады екен, да? Бізде фокус жоқ, неге өйткені өз екеуін біреу ақсап жатыр. Мысалы, жаңа ментормен ұзақ мерзім жұмыс істей алмаймыз, неге өйткені ол бағанағы амигдалада біз сезім тұрғысынан кемей тұрмыз, да? Немесе ана мақсат менікі емес, мен теппей таңертең алтыда оятпайды, да? Немесе бәрі күшті, сезім жағынан күшті келіп тұр, менде бағанағы шешім қабылдау, немесе жаңа проблема шешу дағдысы қалыптаспаған, өйткені бағанағы сіз айтқандай тиісті білім мен тәжірибе жоқ, да? Мен ойлаймын, бағанағы бір түйінге қайтып келсе, да? Мақсат жоқ па? Ештеңкеге қарамай, әрекет ете беру, да? Бірақ ментор қатты көмектеседі деп ойлаймын. Басқа мен сіздің айтайын ба? Сіз бірінші дейсіз қазір, мен өйткені бәрін внимательно тыңдап отырмын, да, уже түсініп отырмын, да. Абайдың жақсы сөзі бар ғой, егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап мал ізде, адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол көзде. То есть адал бол байтап деген, бай деген күйеуіміз біздің қазіргі лексиконда, ол бай деген сөз сол кездегі бай, ол ментор болған, ұстаз болған, сол кездегі ел ағасы болған ғой. Бірақ мен қазір бұның ішінде дамыттым. Дамыттым. Бізде жаңа біреуге братишка болу немесе бір ментор табу дегенде бізде как будто бір ғана ментор болу керек деген бір болады. И тек қана өмірінде жалғыз ментор, как будто бір жалғыз күйеуің, жалғыз әйелің болды сияқты, да? То есть онда еш жалғыз анаң сияқты, да? Олай емес қой. То есть мен наоборот так, ментор деген нәрсеге мен анықтама беруге не қыламын, шақырамын. Болғандай ментор сен қалаған нәтижесі уже бар адам. Мысал үшін қазір менде қатты көмектескен сарбақ жаңа Лена Шорникова маған стратегический планирование командаға бойынша, команда развитиесі бойынша маған қатты көмектесті. Хотя бұл өмірде екеуміз жақсы доспыз, былай айтқан құрбы, білмеймін қалай деп айтады, құрдас, жақсы көреміз бір бірімізді. Бірақ точно ол менің бір, оны мен практикасы емеспін, да, оны бұл өмірде. Бірақ сол салада мен қалаған салада ол сол тақырыпта ол менен мықты болды. Екіншісі маған қатты көмектескен ол салада кім болды? Дәурен Макенов, мен тозы бауырым. Екеуміз действительно бір бауырмыз. Точно ол менің братаным емес өмірде. Бірақ қаржылық басқару бойынша ол там Самұрықта жұмыс деген үлкен M&A сделкалар жасаған барып сіз бірінші бола саласыз. Иә, сол тақырыпта, иә. Боламыз. Айтқаны істеймін. Действительно пікір қоспаймын. Бірақ братанды айналадан емес, жанынан іздей бер дейсің. Жоқ, біздің жанымызда тұр ғой. Негізі көп пайдасы өрен келеді, да? Сондықтан да негізі мүмкіндігім болатын болса, мысалы мен өмірімде өте қатты рөл ойнаған жаңағы Артем Овечкин қатты жақсы көремін. Екіншісі бұл Марғұлан Сейсенбай, иә. Ағаларымыз. Бұл ағаларымыз өмірдік негізгі бір үлкен бір векторларда барып қазір соңғы сондай болды. Сол кезде барып бір ақылдасамын, қол тиіп жатса ол кісілерінің. Ал бірақ қазіргі мен қатты көмектескен, мысалы бір ай айтамын, бір айды мен финансқа арнаймын, бір айды продажаға арнаймын, бір айды бір темаға арнаймын, білмеймін. Мына кісілер не болуы мүмкін егер? 2021 жылды ментерға арнайтын сияқты бұл кісілер. Иә, мен ойлаймын, например, қандай болуы мүмкін? Бір айда тез жылдам оқу болатын болса, окей, бір адам тауып ал. Сонымен жұмыс істе тестіне бір ай. Все, ол бір айдан кейін ол кісіден ауысып кету бұл окей болуы мүмкін, да? Мен мысал беретін, да? Болмаса там лишний қаржылық не болатын болса, басқару болатын болса, тура сол, болмаса интернет-маркетинг болатын болса сондай. Жоқ, қараңызшы, жалпы неде? Кезіген өнер саласында немесе ғылым саласында жоғарылау үшін, мысалы үшін докторантура үшін саған не керек, білесіз бе, ма кәдімгі десең отпай саған кәдімгі жетекші, художественный руководитель немесе жаңағы ғылыми жетекші керек. Не болатын болса жаңағы актерлік шеберлік болатын болса саған бір прям мынау мастердің сабақ алдым деп айтады, да? То есть негізі логически алатын болсаң бір ұстаздың артынан шәкірт болу бар, да? А бізде өкінішке орай ол формула кетіп қалған, жаңағы бір шәкірт емес, то есть как бы әшейін бұл ұстаз болып қалған, да? Ал бірақ негізі бір дағды алу үшін өмірде бір адамның артынан жүріп ілесіп сабақ алу өте маңызды деп ойлаймын. И сол болмағаннан кейін де кейде ұстаздардың қадірі кетіп қалып жатыр, да, көп адамдарда ше. Өйткені бірінші классқа барын, сенде жеті мұғалім бар, хоп, жеті көп болса өзі қадір болмайды ғой. Болмаса там бірінші классқа барасың, турасың, университетке барасың, мұғалімдер көп болып кетеді, да? Сондықтан да бұны қайтадан айналдыру керек деп ойлаймын. Бұл қандай, білмеймін, мықты бір екі өміріңді қатты әсер ететін адамдармен араласу, тіл табу ол сенің жұмысыңда ана бір сұрақ болады там кейін қазір гарантированно. Ментарды қалай табу, мен барып едім, мені қабылдамайды дейді, ол бөлек әңгіме, конечно. Өздері дайын емес. Иә, а бірақ ең нәрсе бар, кішкентай тақырыптардан адам алып, мысалы үшін интернет маркетинг бойынша сенің менторың болатын адам, ол бүкіл сенің өміріңде қалай үйленіп, қалай там инвестиция жасауыңа көмектеспеуі мүмкін, окей, да, ол нормальный нәрсе, да. Сондықтан да мен ойлаймын, адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол кезде дегендей, міндетті түрде бір адамға братишка болу. Мен братишка болу деген арнайы айтамын, өйткені братишка болу деген қандай, ол саған ұнамайтын әрекеттер сұрап қалуы мүмкін, сумкасын көтеріп қалуы мүмкін, сол адам үшін сол тек қана барып бүйтіп отырып тыңдау емес қой, барып кофе салып бересің, ыдысын жуып бересің, білмеймін, бар шығарып саласың, күтіп аласың деген нәрсе. Бұл әдепті қалыптастырса мен ойлаймын, ана адам ашылады, да.
Ашылады, жақсы ашылады. Идеальный жол сол. Әдем айттыңыздар. Негіз үшемізді бір қортындылады, ойымызды сонша. Ескі нөмірді, енді сіз бір қортындылап жүрсіңіз. Айтты ойсыңыз. Жоқ, мен осы әдемісіз тоқтайсылар қой. Жалпы айталдық деп ойлаймын, ә? Мақсат жайлы, одан кейін арғы. Единственный айталмаған нәрсе, ашылмаған тақырып, бұл Ескендір Мырзаның бүгінгі лугы деп ойлаймын. Өкінішке орай осыған біз стаканда көңіл бөле алмадық. Ну ладно енді. Келесі бағдарламалар бір талқылай қой. Yeah. Тақырып ретінде қарсы болмасаңыздар. Ал құрметті көрермендер, осымен мінекей 2021 жыл әдемі кіріп келді. Барлықтарыңызға жаңа жылда тек қана жақсы жаңалықтар, жұмыстарыңызға табыс, береке тілейміз. Қоныш мырза, барлықтарымыздың армандарыңыз орындалсын. Yeah. Сіздер Америка виза алыңыздар. Сөйтіп айтып қойыңыз, Қоныш мырза. Сіздер алыңыздар. Халықаралық деңгейге шығыңыз. Бұйырса, бұйырса, ойлап атамыз құдай қаласа. Yeah, yeah. Сондықтан достар, сіздерді тоқтамаңыздар, дамыңыздар, өсіңіздер. Шомбай Бизнес Скулдың атынан осындай әдемі шығарылыммен бүгінгі эфирімізді осымен тәмамдайық. Жаңа жыл тағы да құтты болсын. Сау болыңыздар.